қонақтарым, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Барлығыңызбен сөйлестік қой енді. Студияға келіп, өздеріңіздің ашық ойларыңызды білдіресіздер шақырған кезде, иә? Жақсы. Сәттілік баршаңызға. Әсем, мені бір-екі бет-аузымды жөндеп, шашымды дұрыстап жүретін шығарсыз. Ал әзірге құрметті көрермен, сіз өткен айдың шоуын көріп өтіңіздер. Енді аптаны біз өте жақсы нотамен аяқтадық, позитивті, иә? Барша көрермен осы жерде отырған, жаңадан келіп отырған кейіпкерлер көрген екен, пікірлерін білдіріп отыр. Жақсы, бір шолу өтейік, сосын бүгінгі күннің тақырыбын бастаймыз. Ниет жобасының редакциясы жалғызбасты әкелердің мұңын айтуды жөн деп тапты. Осы орайда қыркүйектің 12 күнгі эфирі «Қаһарман әкелер» деп аталған болатын. Студиямызға тағдырдың тауқыметі ауыр болса да, жеңілмеген, сағысын баған Рысмахан Айтпаев келген еді. Ол сал ауруына шалдыққан 4 жасар Үнжу есімді қызын туғанына жалғыз асырап келеді. Арманым болды, өзім ондай үйлену жағы вообще ойлағанда жоқ едім, сөз шыны керек. Мысалы, бірінші арманым осы айтып отырмын ғой, жаңа сізге қызым аяққа тұрып, нақты бір өзім балдарым. Басты уайымыңыз? Иә, сол мен. Қызыңыз. Қазір детский площадкаға алып шығам, аяққа тұра алмайды даже. Көп адамдар бірмер түсінбейді ол. Ер адам барынша біріншіден қиын, екіншіден тоже не только ер адамға, даже әйел адамға қиын, инвалид баланы асырау деген бар ғой, өте адам деген өзі асыраған кезінде сол кісілер сол күйде түсінеді. Эфир барысында Рысмаханның жағдайын көріп, студиямызға хабарласқан көрермендер көп болды. Қаржылай көмектесуге дайын азаматтар да табылды. Қаржылай ақшамыз бар еді, реквизиттен айтсаңыздар, біз сізге жіберетін. Бәрекелді, сізге көмектесеміз деген жандар табылып жатыр. Иә. Жұлдызай оңалту орталығының бас маманы хабарымыздың қонағы болып, Рысмаханға арнайы сертификат табыстады. VI Жұлдызай медициналық оңалту орталығы Инжу Рысмаханға 16 курсы аяқталға дейін жеңілдік санатынан тегін ем қабылдау мүмкіні береді. Инжуге табысталған сертификат оңалту курсы толық біткенше және оның 16 жасына дейін жарамды. Дәл қазір ол аталмыш оңалту орталығында барлық мүмкін болған ем шараларын қабыл алып жатыр. Сол қазір мұны Жұлдызайдан ем алып тұрым жүр. Тұр, Жұлдызайдан ем алып, қазір мұны үйге қайтып баратырмыз. Күндіз бір жарымды келеміз өз Жұлдызайға. Сөйтіп, кешкі алтыға дейін мұны өзіңіз көлігінде, кешкі алтыға дейін өші де жүріміз. Өзіңіз көлігінде томатизді қабылдап, қазір мұны сөйлеу дәрежесіне шамалы әсер етеді деп. Сөз сертификатымен қазір тегін ем қабылдап жүрміз Жұлдызайда. Жұлдызай емдеу орталығына ұжымына шын жүректен ырзамыз. Иә, Үнжу, ырзасың ба? А? Шын жүректен ырзамыз. Ниет бағдарламасын тоже ырзамыз. Осында бағдарлама ашып, халықтың көзін ашып, қаншама бала жүр қазір мынау дүниеде. Қайқа барып, қайқа ем алатындарын білмей. Аллаға шүкір, әйтеп. Жақсы передача. Халыққа жаман осындай бір көмегі тиіп жатыр. Аллаға шүкір. Ниеттің 23-ші 42 күнгі шығарылымы «Мен ерекшемін» тақырыбына арналды. Альбинос Нұрділда Мүсілімов мешіт қызметкері. Отбасында өзінен бөлек екі әпкесі де ерекше жандар. Өзгеден өзгеше Нұрділда біздің бағдарламамыздан көмек сұрап арнайы келді. Крыжа бар берілді. 2008 жылы Нағашым ауылына барып, кесілген, жаңадан кесілген терек көтеріп, содан бері кілтіде қалды. Содан бері ауырады. Сарапшы дәрігер Бекзат Бағдаулет Нұрділдат дертінен толық айыққанша көмек қолын созатынын айтты. Осы кісіге онда мен өзім арнайы сол ауруынан сауыққанша осындай көмек көрсетуге ниеттеніп отырмын. Әрі тегін сертификатын да әкеп отырмын. Бұл алтын ине сауықтыру орталығына сізге тегін ем ұсынып жатыр. Жұбайы екеуі бірдеге ем алса болады. Соның арқасында мына екінші курсты бастадық биыл. 10 күн алдық, бір апта демалып. Аллаға шүкір, қазір жақсы алдым. Ұйықтай алмайтын ем, белім ауыратындығын, аяғым басында тұрған кезде ауырып, ашып белім сондай болатын. Қазір Аллаға шүкір, ине, шөптәрі солардың арқасында кішкене результат болып жатыр. Аллаға шүкір, сосын мынау Бекзат ханымға, осының Қазақстан ұлттық телеарнасына көп алғысымды білдіремін. Рахмет сіздерге, Алланың нұры жаусын. Ниет бағдарламасы арқылы Нұртілді мырзаны кіржі ауырмен ауырады деп бізге көмек
берсеңдер деп шақырған. Бұл кісі кірі жауырмен ауырады, сол кісіге көмек бердік, жасадық, ем жасадық. Ине және шөлдермен жасау бір курстық емнің арқасында кәдімгідей көп жеңілдеді ауру. Қазір екінші курсты алып жатыр. Ниеттің 30-шы 42 күнгі шығарылымы «Мейірімге мұқтажбын» деп аталды. Бағдарламаға 5 баласымен жесір қалған Нұргүл Ережепова қатысты. Нұргүлдің баспанасы жоқ. Жолдасыға айтқалы төркінде тұрып жатқанын, қандай жағдайда да балаларын қасынан жырақтап, аналық мейірімен айырғысы келмейтінін айтқан еді. Бұнда әкесінің жоқтығын сезінбесін деген жағдаймен мен осы өсіріп жатырмын енді, Аллаға шүкір. Өзім өмірге әкелдім балаларымды. Қанша қиыншылық болса да мен интернатқа өткізбеймін. Эфир соңында бағдарламаның басты кейіпкеріне Харекет қайырымдылық қоры 5 бөлмелі пәтердің кілтін табыстады. Харекет қайырымдылық қорының 130-шы баспанасының кілтін осы төрткіл өңірінде отқан Нұргүл ханымға. Ай, бәрекелді. Харекет қайырымдылық қоры баспана сыйлап жатыр сіздерге. Құтты болсын. Келе ғой Нұрбақыт. Міне. Баспанаға қол жеткіздіңіздер. Нұргүл біздің бағдарлама арқылы сыйға берілген пәтерінің кілтін алды. Қазір жаңа баспанаға жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. 5 баламның бақытты күндері осында өтсе деп ниеттенген Нұргүл өз үйлеріне жақын арада көшеміз деп жоспарлап отыр. Ниеттің 17 қазан күнгі тақырыбы құтыдағы бақыт деп аталды. Бағдарламаның бұл шығарылымы бала күлкісіне зар болып жүрген отбасылардың мұң мұқтажына арналды. Әлемде жасанды жолмен ұрықтандыру 40 жыл бұрын Ұлыбританияда алғаш рет жүзеге асқан. Ал елімізде эко арқылы өмірге бала келудің іске асқанына 26 жыл болды. Осы 26 жыл ішінде эко ұғымына қоғамның көзқарасы өзгерді ме? Жасанды жолмен ұрықтандыруға кімдер қол жеткізе алады? Қазіргі таңда медицина күшінің қарқыны қандай? Осы және өзге де сұрақтарға бүгін бірге жауап іздейміз. Түркістан облысынан біздің бағдарламамызға хат жазып, арнайы қонақ болып келген Құндызай 11 жылдан бері ана бақытына ие болуды армандап жүр. Табиғи жолмен бала көтеру мүмкіндігі болмағандықтан экодан үміті зор. Бір 6 жыл дегенде көтердім. 6 жылдан кейін ұрышынай беремес деп алып тастады балам 4 айлық болған кезде. Екінші трубкамды кистады, екінші трубкамды алып тастады. Содан өздігімнен ана болу маған үмітім жоқ болғандықтан. Ана болу. Бақытынан айырмаса кенді үміттеніп жүрдім. Дәрігерлер не дейді? Эко жасауға мүмкіндік бар дей ме? Мүмкіндік бар дейді. Өзімнің айымым төмендеп кеткен. Ал сұрағым айналайын, доктор. Мынау ілязу болса, менің келінім қаратпаған жерім қалған жоқ. Менің жасым келіп отыр. Осы күн мүшірге немере маған шөбере керек сұрағым. Қызық сұрақ, қызығым керек. Айналайын осына қаратып, өзің емдеп, көрші сұрағым. Тар құрсағын кеңейтіп, іңгілеген баланың үніне зар болып жүрген Құндызайдың қалтасы жұқа. Қаражаттың тапшылығы қол байлау болып, эко орталыққа жете алмай жүрген кейіпкеріміз біздің бағдарлама арқылы көмек сұрап келген. Оның мұңын тыңдап, енесінің өтінішін қабыл алған белгілі репродуктолог дәрігер Салтанат Байғошқарова көмек білдіруге уәде етті. Маған тапсырып жатыр енді енеңіз. Бірақ мен ол Алланың бұйрығы. Мен адаммын, мен маманмын, мен түсінемін жағдайды. Үлкен кісіні сыйлап үйренген жағдайымыз бар. Сондықтан сізді апарып көріп, біз бір тұжырым айтамыз. Бірақ міндетті түрде сізге 100% бала жасап береміз деп айтуымыз қиын. Өйткені ол біздің қана қолымыз емес. Алдымен көруіміз керек дейсіз. Иә, көруіміз керек. Дұрыс. Егер көмектессеңіз, ертеңгі күні біз нәтижесімен міндетті түрде бөлісеміз деп елдің алдында уәде беремін. Эфирден кейінгі екі аптаның ішінде Құндызай Шымкент қаласындағы Салтанат Байғошқарованың Экомет орталығына барып, анализ тапсырып кетті. Тексерудің қорытындысы белгілі болған соң, экстракорпоральды жолмен ұрықтандыру жұмыстары басталады. Алдағы уақытта ниеттің жұмы бұл жағдайды жіті қадағалап, нәтижесімен бөлісіп отырады. Әлеуметтік жобасы және оның жүргізушісі Гүлназ Әлімгерей. Бүгінгі бағдарламамыз алимент қарыз емес, парыз деп аталады. Хабарымыздан көретіндеріңіз. 9 жылдан бері алимент ала алмай жүрген ана, табысын жасырған борышкер балаларына алиментті неге аз төлейді? Алиментті керек етпейтін ананың кеңесі, баласын сағынған әке неге алимент төлемейді?
алимент қарыз ба, парыз ба? Бұл сауалды отбасы шайқалып, екі жас екіге айырылып, ортада қалған баланы көргенде еске түсіреміз. Алимент төлеуден әкелер неге қашады? Борышкердің берешегін қалай өндіріп алуға болады? Бұл сұрақтарға бүгінгі қонақтарымыз бен сарапшыларымыз жауап беретін боламыз. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі тақырыбымыз алимент қарыз емес парыз деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз. Бағдарламамыздың қонақтарына қояр сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген нөмір арқылы бізге хабарласыңыздар. Ең жақсы сұраққа немесе әсерлі әңгімеге біздің арнайы сыйлығымыз бар. Біз жеңімпазды хабарымыздың соңында анықтайтын боламыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Алғашқы қонағымыз баласына алимент ала алмай жүрмін дейді. Қарсы алыңыздар, Ақмарал. Бүгін біздің студияда қонақта. Келіңіз, Ақмарал. Төрлетіңіз, Ақмарал ханым. Қайдасыз? Сіздер адасып кеткеннен саумысыздар? Өтіңіздер. Ал, қайғаса қойыңыздар. Кішкене әріңгірек. Ақмарал ханым, қош келдіңіз. Сізбен әңгімемізді бастамас бұрын алдымен сюжет көріп алайық. Аты жөнім Иваш Ақмарал Қажымұратқызы, 07.11.1987 жылғы туылғанмын. Қазір осы Астана қаласында железнодорожный больницада қабылдау бөлімінде санитарка болып жұмыс істеп жатырмын. Менің екі қызым, үлкен қызым Набиуллина Айсара Серікова, екінші қызымдікі Набиуллина Индира Серікбайқызы тоже. Екі қызыммен осы бір бөлмелі пәтерде тұрамын, өзім жалдап тұрамын. Мен бос уақытында осы қыздармен бірге сабақ оқимын, осылай мінеке. Үлкен қызым, екінші қызыма көмектеседі. Үлкен қызым сабақты жақсы оқиды, а кіші қызым сабақты орташа оқиды. Алимент өже бермеді. 2013 жылы ажырасқанмын. Жолдасыңыздың алимент төлемей жүргеніне қанша жыл болды? 2014-те. Соңғы сәуір айында төледі алимент, содан кейін осы уақытқа дейін төлеген жоқ. 2018 жылы алиментті ол жеке сот орындаушы арқылы, жеке сот орындаушы сол кісі өзі өндірді. Ол кезде ол кісі тоже бір рет төледі, болды, содан кейін төлеген жоқ алиментті. Ал негізі арызды қашан жазып едіңіз? Арызды мен ажырасқанда 2013-те жазғанмын. 13-тен 14-ке дейін төлейді, бір ақ жыл, содан кейін тоқтайды. 2018-де жеке сот орындаушыға өткен кезде, сол кезде тағы да бір ай төледі, болды, содан кейін тағы тоқтады. Тағы көрген жоқсыздар одан кейін, е? Қанша алып отырдыңыз? Ол кезде ол 2000-де ол 50% деді, это жалақысынан, сол кезде 50% болған кезде 40 лақтырып отырды, 50 лақтырып отырды, солай ғана лақтырып отырды. Одан артық алған жоқ. Лақтырып отырды деген сонда ол өзі карточкаға салып отырды деген сөз қой, ақшаны. Енді қазір өзіңіз жұмыс істейсіз ғой? Иә, өзім жұмыс істеймін. Балаларға кім қарайды? Балалар екеуі өздеріне бір-біріне өздері қарайды. Үлкен қызым сабақтан келеді, мынаны әкетеді, сабақтан әбеттен кейін. Қыздарыңызды көрдім, бүгін енді каникул бітті, сабақ басталды, иә? Үлкені сабақта шығар? Үлкен сабақта, иә. Нешеде? Үлкені 9-да. Сен нешедесің? 8-де. 8-десің, иә? Аралары бірақ жас екен ғой. Сонда жолдасыңызбен қанша уақыт бірге тұрдыңыздар? 1,5 жыл тұрдым. 1,5 жыл ма? Иә. Қазір енді ол кісінің басқа отбасы бар ма? Иә, басқа отбасы бар ол кісінің қазір. Ал сіз отбасын құрған жоқсыз ба өзіңіз? Жоқ, құрған жоқпын әлі, отбасы құрған жоқпын. Ал балалармен сөйлесіп, келіп, хабарлап тұрамын? Жоқ, ондай жоқ. Қыдыртып? Жоқ, ондай жоқ. Ал туған туысқандар жағы? Олар ешқайсы қайын жұртын, ешқайсы көмектеспейді, ешқайсы келмейді, хабарласпайды. Негізі ата енеңіз болды ғой? Атам болмаған. Мен тұрмыс құрған кезде атам болмаған. Енем болды, енем марқұм болып кетті тұржы. Ал қайын сіңілдеріңіз? Қайын апаларым. Қайынларыңыз? Қайын інілерім бар, олар да араласпайды. Іздемейді? Қайын апаларым да бар, олар да іздемейді.
Түсінікті. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы алимент қарыз емес парыз деп аталады. Борышкер тапқан табысының қанша пайызын баласына беруі тиіс? Заңгерлер бұл жайлы не дейді? Бұның барлығын жарнамадан соң естейміз. Көрермен, тікелей эфирде ниет. Бүгінгі тақырыбымыз алимент қарыз емес парыз деп аталады. Студиямызға келген алғашқы кейіпкеріміз Ақмарал ханым. Екі кішкентай қызы бар, алды 9-да, мінекей Индира жанымда 8-де. 7 жыл болыпты ажырасқанына. Ақмарал ханым, бірден бірақ өтініш арыз берген жоқсыз, ажырасуға? Жоқ, берген жоқпын. Не себепті? Мен ойладым, ол бір жыл мен оны күттім, может, келер деп, екі қызы бар ғой, келер деп ойладым. Бір жыл күттім, бір жылдан кейін бірақ бердім алимент, ажырасуға. Күттім деп отырсыз, сонда ол кісі жайдан жай затын жинап үйден кетіп қалды ма? Не кедергі болды жалпы? Жоқ, оның... Не себеп бар бұл жерде? Себеп болғаны, ол себебі осындай болды. Ол менімен бірге тұрып жатқан кезде оның екінші әйелі болды. Үйге келмейтін, бала шағасына әкелмейтін. Біз ол кезде жалдамалы пәтерде тұратын едік тоже. Пәтердің ақшасын төлемейтін еді. Ол жақта да қазір, ол отбасында да балалар бар ғой, Ол отбасында да бала бар, екі баласы бар ол жақта да. Екі баласы бар. Сөйтіп арыз бердіңіз? Иә, сөйтіп 2013-те мен уже арыз бердім. 2013-тен бастап мен неге заңды түрде ажырастым. Бүгін енді сіз пәтер ақыңызды төлейсіз өзіңіз. Иә, пәтер ақы. Жетеме? Амалдаймыз енді. Бала үшін амалдаймыз. Не істейміз енді? Өз жағыңыз, туған туысқандарыңыз көмектесіп тұра ма? Әке шешем бар, әке шешем көмектесіп тұрады. Сол кісілердің арқасында осылай өмір сүріп жатырмыз. Жақсы. Сіз сот орындаушыларына арыздандыңыз ғой? Бардым. Сот орындаушыға да бардым, прокуратурияға да бардым. Прокуратурияға барсам, прокуратурия сот орындаушына жібереді. Сот орындаушына барсам, біз оны таба алмаймыз деді. Біз оны іздедік, таба алмадық деді. Сот орындаушымыз біздің. Ал сіздің өзіңіздің хабарыңыз бар ма? Күйеуіңізбен сөйлесіп тұрасыз ба? Ондай хабарым жоқ. Балаларға жарайды, келмейді екен, іздемейді екен. Мен оны естімейсіз бе? Естімеймін. Қай жерде жүргенін? Мен білемін оны, тұрып жатқан жерін. Қосшыда тұрады, Қосшыда станция Нұра деген бар. Сол жерде тұрады ол, жолдасым менің. Бірақ мен оған барған емеспін. Сот орындаушыларға осы мәліметті жеткіздіңіз? Мәлімет жеткіздім. Білет сот орындаушы, жеке сот орындаушы, біздікі қазір жеке сот орындаушы. Не деді олар? Бардық, іздедік, көрдік деді ма? Іздедік, көрдік деді. Бірақ олар айтады, біз не жібереміз деді, ананды уведомление жібереміз дейді сот орындаушылар. Ол уведомлениені бара ма, ол жаққа бармай ма, ол белгісіз. Ол прописка қалада тұрады осында, бірақ та тұрады ар жақта, ауылда тұрады ол кісі. Түсінікті. Қазір біздің сарапшылардың қатарында сот орындаушы отыр, Гүлшат ханым. Ақмарал ханымның жағдайын естідіңіз. Сот орындаушыларға арызданған, бірақ нәтиже жоқ. Алимент төленбей жатыр. Енді бұл жерде бұл кісінің атқарушылық жүргізуін қарау керек. Өйткені сот орындаушылар, менің ойымша, олар жай отырған жоқ. Оның тұрғылықты жеріне барып, тексеріп, егер де сол жерде болмаса, іздеп жариялауға береді. Біз көбінесе өндіріп алушылардың өздерінен аламыз ақпаратты. Себебі ол кісілерде қалады ғой ақпарат. Ортақ туысқан, ортақ таныс, сол арқылы іздестіріп табуға тырысамыз. Егер де тіпті таба алмасақ, біз іздеу органдарына береміз. Соттың ұйғарымыменен оларды іздеу жарияланады. Енді осынша уақыт бойы табылмауы мүмкін бе адамның? Мысалға бұл кісі айтады, Қосшыда тұратынын білем дейді. Енді мен оны айта алмаймын, қалай іздеп жатыр, кім іздеп жатқан, атқарушылық іс жүргізуін қарау керек. Сіз негізі Ақмарал ханымның ісімен танысып көмектесе аласыз ба? Өзіңіз жеке сот орындаушысы ретінде, егер ақпараттың барлығын, мәліметтің барлығын берсе, енді біраз нәрсені естідік қой жаңада. Танысалам, қандай құжаттары бар болса, алып келіп көруге болады. Ақмарал ханым, бірге құжаттарыңыз қолыңызда ғой. Жақсы. Қазір хабар аяқталғаннан кейін көрсетсеңіз болады. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, қабылдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе? Амансыз ба?
Біз келдік, біз сізге қоңырау соғып тұрмыз Қарағанды облысынан. Жақсы. Менің екі балам бар. Екі балама жолдасым Шантуғанов Асылхан. Екі, осы 6 жыл болды. 8 мың теңге ақша төлейді. Өзі жұмыс істейді Ақыранда. Енді оның жұмысына барсам, олар айтады. Ол 2-3 мені жұмыс істейді дейді, айтады дейді, мына ақшадан алимент ұстауға бола ма? Болады. О, енді мен енді шықпайын дейді. Шықпайды. Менше сондай жұмыскерлер, неге сайсыздар жұмыс? Неге басқа көп қой кісілер жұмыс іздеп жүрген кісілер деп айтам оларға. Ол әке-шешесінің жалғыз ұлы, и ол отыр олардың пенсиясына қарап. Оған сол қажет емес ол несі. Ол істеп отыр, что безработный болмау үшін. Жұмыс істемесе ол, как жұмыс істемесе, бізге 50 мың төлеуші еді екі балаға. Ал енді ол жұмыс істеп жатыр ғой. Жұмыс тапқан ақшасы міне 25 мың теңге. 25 мың теңгеден ол 33% солай болады екен. Тыңдап отырсыздар ғой, Айнұр ханым. Иә, жақсы, апа, сұрағыңыз түсіндік. Айнұр ханым бізде заңгер. Қандай көмек бере аламыз? Кеңесіңізді айтсаңыз, не істеу керек? Бұл кісінің сұрағы бойынша күйеуі екі баласымен ажырасқан, некесін бұзған, және айлық мөлшерінің аздығына байланысты 33% ғана өндіреді. Енді бұл жерде жұмыс беруші тарап қанша айлық беріп отыр, сол бойынша ғана сот орындаушылар атқарушылық өндірісті орындай алады. Яғни бір балаға 25%, екі балаға 33%, үш немесе одан көп бала болса, ол 50% өндіріледі. Сондықтан да ол кісінің бухгалтериясында жалпы ай сайын айлық мөлшері қандай, зейнетақы қорына түсіп тұратын. Міне сол бойынша бұл кісіге өндіріп отыр. Көбіне осы әйел адамдар шағымданады, айлығын дұрыс көрсетпейді дейді, оны жасырып қалуы мүмкін бе? Енді мемлекеттік қызметкерлер, құқық қорғау органдары, жалпы мемлекеттік бюджетпен қаржыландыратын мекемелердің айлық табысы жасырынуы мүмкін емес, ал жеке мекемеде жұмыс жасайтындардікі мүмкін. Ондай жаңағыдай жалақыларында бір не болуы мүмкін. Жеке қолма қол алатындар бар, жаңағыдай немесе бухгалтерия арқылы алынатындар бар. Сондықтан да жеке де жұмыс жасайтындарда заң бұзушылықтар болуы мүмкін. Сіз енді заңгер ретінде бұндай жағдайлармен жиі ұшырасатын шығарсыз, иә, Айнұр ханым? Өте жиі кездесеміз. Негізі қазір біздің елімізде статистика бойынша неке бұзу алдыңғы қатарда келе жатыр. Екі адамның бірінің некесі бұзылады деп айтса болады. Жалпы неке бұзылудың негізгі себептері өте көп. Соның ішінде көбіне сыртқы факторлардың әсер етуі. Қандай факторлар? Мысалға, отбасылық мінез сәйкессіздігі, бір-біріне жаңағыдай шыдамдылық танытпау мәселесі бар, ортақ шаруашылықты жүргізу мүмкін емес. Одан бөлек, мысалға, ата-ене, қайнапа деген сияқты бар ғой біздерде. Туыстық қатынастарда, мысалға, сыйыспай, осындай себептер көрсетеді. Одан жас ерекшелігіне байланысты не айтасыз? Қанша жастағы кісілер келеді алдарыңызға? Көбіне үйленгендеріне әлі 3 жыл толмаған, немесе 10 жыл өтіп кеткендер, екінші бір кезеңдерді бастағандарды арасында жиі кездеседі. Сосын жаңағы мына кейіпкердің басында жағдай сияқты, ер азаматтардың сыртта жеңіл жүріс жасауы да көбіне осы некені бұзуды әкеп соқтырады. Көбіне ер азамат кінәлі. Енді ер азаматтардың жаңағы сырттағы өздерінің жеңіл. Енді сіздерде әбден психолог болып алдыңыздар ғой енді. Бар жерде ер азаматтарды 100% кінәлі деп айтуға болмайды. Әйел адамдардың да өзі кінәсі болады. Жаңағыдай ұрыс керістің көп болуы, шыдамсыздық таныту деген сияқты. Сосын тағы да бір мәселе айтып өтуім керек. Көбіне шыдамсыздық дейсіз ғой. Оған әлеуметтік жағдай әсер етіп жатқан жоқ па? Әлеуметтік жағдай да әсер етуі мүмкін. Баспана мәселесі, несиенің көбеюі, экономикалық материалдық жағдайлар. Әлде еркелік па? Жоқ, еркелік деп айтуға болмайды. Шынымен де мысалы жұмыссыздық, ақшаның жоқтығы, міне осы мәселелерде әсер етуі мүмкін. Енді фактілер өте көп, сыртқы фактілер. Бірақ ең басы... Сіздер алдарыңызға келген адамдарға басу айтасыздар ма? Қазір жоғары соттың жанынан отбасылық сот деген пилот жоба шығып жатыр, заманауи соттар. Яғни кез келген істі осындай азаматтық іс қозғалған кезде неке бұзу туралы судьялар, татуластырушы судьялар екі жақты татуластыру мақсатында уақыт береді ойлануға. 6 айға дейін уақыт береді. Түсінікті. Бізге қоңырау шалған тағы бір көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Ауыл Саламат бар. Қайырлы күн. Мен Қызылорда қаласынан хабарласып тұрмын. Сұрағыңыз бар ма? Әлде пікір білдіресіз бе? Қоя беріңіз. Мен алиментке арыз бергенмін ғой.
Бірақ әкесі өзінің ғана қызын өзін мойдамай отыр да. Қан талдау жасатып отыр. Қан талдау 204 мың тұрады екен, а мен оған шамам жетпейді. Иә. Соң қалай шешуге болатынын сіздерден сұрайын едім ғой. Мхм, негізі неше жыл тұрдыңыз некеде? 6 ай. 6 ай. 6 ай ғана. Жасыңыз нешеде? 6 ай. Жасыңыз нешеде өзіңіздің? 30. 30-да екен, иә? Жақсы, Айнұр ханым. Иә, бұл жерде баланың туу туралы куәлігінде әкесі деген неде? Жерде әкесінің аты жөні жоқ қой сонда да? Сіздер заңды неке болған ба? Желіде ме біздің көрді? Біз ЗАГСке барып, қидырғанбыз, бірақ заңды жүзінде жоқ деп шығарды. Заңды некелері жоқ, баланың туу туралы куәлігінде тек шешесінің ғана аты жөні бар. Сондықтан да бұл кісі сотқа барып, әкелік текті анықтау туралы талап арыз береді. Және қосымша алиментті өндіру туралы. Мойындамай отыр да? Енді сотта мойындамайды. 4 мың теңге төлейді дейді. Сон сотта мойындамайды, ДНК сараптамасы жасалынуы керек. Оны көбіне осындай өндіріп алушының өзіне төлеттіреді. Бірақ сіздің әлеуметтік жағдайыңыздың жоқтығына байланысты судьяға өтініш хат беріп, сол борышкерден, яғни жауапкерден өндіріп алуға болады. Заңды түрде некеде тұрмаса да ма? Заңды түрде некесі тұрмаса, айтып отырмын, бұл кісі бірінші баланың тегін анықтап алу керек. Әкелік текті анықтап алу керек. Әкелік текті анықтау және алиментті өндіру туралы екі арызды қосып, сотқа талап арыз береді. Сол кезеңде сот бұл кісіден ДНК сараптамасын талап етіп отыр, дұрыс па? Сот өзі ДНК сараптамасына жібереді сізді. Оны сол жолдасыңыздан өндіріп алуды сіз сотқа талап қоюыңызға болады. Себебі енді сіз мүдделі болып отырсыз ғой. Иә. Көрермен. Мен айтсам болады ма? Қан талдау жасадық. Қан талдау кетті Алматыға ше. Иә. Алматыға кетті. Бірақ жасап бермей жатыр да. 204 мың жасау керек дейді. Дұрыс қой сіз. Өтініш жасаса, оны тегін жасап береді екен. Иә. Сол жағынан шамалы айтып жүрсеңіз, тегін жасалуы мүмкін бе? Мүмкін, айтып отырмын ғой сізге. Мүмкін. Сіз өзіңіздің жаңағы істі қарап жатқан судьяға өтініш жіберіңіз. Өтініш хат қадатайсыз ба дейді оны. Яғни, сіздің әлеуметтік материалдық жағдайыңыз жоқтығына байланысты талап жауапкерден өндіруді немесе мемлекеттен өндіруді ақшалай қаражатты сөйтіп ДНК сараптамасын жасатуды, қан талдауды осылай өтініп көріңіз. Түсіндіңіз ғой, иә? Есіміңіз кім? Өкінішке орай желіде жоқ сияқты бұл кісі. Түсіндім, рахмет көп. Жақсы, Айнұр. Айнұр, хабарласқаныңызға рахмет. Иә, біраз ақыл кеңес айттыңыз. Енді мен ойлаймын, бір шешім шығаратын шығар тараптар. Жақсы, ары қарай жалғастырсақ. Енді алдарыңызға келді делік, иә. Сіздер негізі қазір орталықтар құрылып жатыр дейсіз, да? Бұларды райынан қайтаратын жұмыс істейді, татуласуға мүмкіндік беретін, иә. Енді оның қаншалықты әсері болып жатыр? 100% әсер деп айтуға болмайды, бірақ негізінде қазір көп татуластырушы осы судьялардың еңбегін атап өту керек. Яғни екі жақты келісімге келтіріп, татуластырып, некені сақтап қалу жағдайлары бар. Жоқ емес, бар көрсеткіштер. Содан кейін екінші, алимент міндетті төлем. Яғни ол міндетті, ата-анасы алимент төлеуге, егер бала мысалға анасында қалса, әкесі төлейді, әкесінде қалса, анасы төлейді. Өйткені әке мен ананың құқығы 50-50. Сондықтан да алиментті өндіретін кезде көп әйел адамдар өздері бір құқықтық сауаттықтары жетіспей, қайда барарын білмей жатады. Некені бұзғаннан кейін міндетті түрде алиментке берілу керек. Немесе неке бұзылмай тұрып та, мысалға материалдық көмек көрсетпейтін ер азаматтар бар, оларға да алимент өндіріле алады. Ал біздің елде қаншалықты көрсеткіштің деңгейін білгім келіп отыр, әкеде қалатын балалар саны? Біздің елімізде көбіне анада қалады бала. Аналардың, бірақ әкенің де құқықтары қорғалады. Егер кейіннен мысалға анасында қалған балалар дұрыс тәрбие алмай жатырса, жаңағындай анасында өзі отбасы неке кодексінде көрсетілген жеңіл жүріске салынып кетуі, ішкілікке салынып кетуі, балаға дұрыс тәрбие бермеуі материалдық, моральдық жағынан осындай болатын болса, ювеналды сот арқылы әкелері баланы өзіне алып жатады. Және де бұл алимент төлеген әкелер баланы көріп тұруға да міндетті. Мысалға алиментті төлегеннен кейін ол баласымен кездесіп, араласып тұра алады. Ал алимент төлемесе ше? Алимент төлемесе, енді жағдайы жоқ, жұмысы жоқ. Жағдайы жоқ, жұмысы жоқ. Негізі жағдайы жоқ, жұмысы жоққа қарамайды, 50-50. Бірақ көрсетпей
баланы кездестірмей жатады. Бұл туралы көбіне ер азаматтар ювенальді сотқа баланың тұрғылықты жерін анықтау туралы, мекен жайын анықтау туралы өздері сотқа талап арыз береді. Мысалға, бірінші күні 3 сағат папасы көреді, екінші күні 2 сағат ата-әжесі көреді деген сияқты өзінің арнайы кеселері болады. Сағаты бар екен ғой шөлде? Әрине бар. Түсінікті. Енді Ақмарал ханым, сіздің жағдайыңызда жолдасыңыздың ондай оғаш мінездерін байқаған жоқсыз ғой? Жоқ, ондай байқаған жоқпын. Балаларды мысалға жақсы көретін шығар бәрібір. Может, көретін шығар, білмеймін шығар. Иә, бір ретте хабарласқан жоқ па сонда? Хабарласқан жоқ. Мына қызым міне 9 айлығында мен ажырасып кеттім. Қызым, мына қызым 9 айлығында. Заңда ажырасқан жоқсыз, ол кетіп қалды. Заңды ол кетіп қалды. Бірақ мен 9 айлығында кетіп қалдым мен ол неден айтады. Мен оған, ол маған содан кейін бірге келген кезде айтты, мен қызымды көргім келеді деді. Қыз бір жасқа келген. Мен айттым. Айтты ғой, иә? Иә, мен айттым, кел дедім, көр дедім, бірақ келген жоқ ол. Келген жоқ. Кел дедім, көр дедім, қыздарымды көргің келсе кел, мен саған көрсетпеймін деп айтқан жоқпын дедім қыздарым дедім. Мен ондай нем жоқ дедім, арамдығым жоқ. Қыздарды көрсетпеймін, қыздарды нетпеймін. Көр кел дедім, мен есігім әрдайым ашық саған дедім. Үйді білесің. Содан кейін үш түгелі хабар жоқ, жоғалды. Жоғалды. Алимент алам деп шағымдандыңыз, нәтиже жоқ. Нәтиже жоқ. Нәтиже жоқ. Айнұр ханым, не істеу керек бұл кісі? Енді Гүлшат ханым, көмектесеміз, құжатымен таныссақ деп отыр. Бұл кісінің жағдайында не кедергі болып тұр сонда? Бұл кісінің жағдайында атқарушылық өндіріс қозғалған сот орындаушылармен. Тек сол орындалмай жатуында шамалы кемшіліктер болып жатыр, яғни уақытылы орындалмай жатыр. Сіз алмай өндіре алмай жатырсыз. Мен ойлаймын, жаңағы борышкердің мекенжайларын өте жиі ауыстырады бұлар алименттен қашу мақсатында. Осы мәселе сондай мақсатта ма? Иә. Одан кейін жұмыссыздық болуы да мүмкін. Тұрақты түрде жұмыс орнының болмауы. Одан кейін үшінші мәселе сот орындаушылардың жұмысына халатын дейді ғой, салақ жауапкершісіз қарауы да болуы мүмкін. Бейжай қарауы. Бұл жөнінде бұл кісі прокуратураға шағымданып, сот орындаушысының үстінен жаңағыдай өзінің заңдылығын қадағалау сұрау керек. Яғни атқарушылық өндіріс қандай дәрежеде қарастырылып жатыр? Әділет департаментіне шағымдана аласыз. Әділет департаментінен келді маған қағаз. Сіздің неңізді сот орындаушылар істеп жатыр деп. Прокуратурадан да келді. Қашан келді соңғы рет хабар? Хабар маған өтірік айтпасам 2015 жылы мен шағымданған. Әділет министрлігіне де бардым, прокуратураға да бардым. 2015 жылы жауап келді. Иә. Одан бері 4 жыл өтіп кетті. Иә, одан бері 4 жыл өтіп кетті. Одан кейін ешқандай алимент алған жоқпын. Енді сіздің жолдасыңыз алиментті қасақана төлемей отқаны үшін қылмыстық жауапкершілік те бар. Сіз ол туралы сот орындаушылар арқылы ішкі істер органдарына шағымдану керек. Иә, арыз жаздыңыз ба? Қылмыстық жауапкершілікке тарту туралы. Жоқ. Әкімшілік жауапкершілік. Сізге кеңес беріп жатыр. Ішкі істер органдарына шағымдану керек. Әкімшілік жауапкершіліктен жалтарды деп, иә? Егер қасақана жалтарса, иә. Бұл кісінің қазіргі уақытта ешқандай атқарушылық іс жүргізу тоқтатылған. Себебі бұл кісі алименттен өзі бас тартқан ғой. Рас па солай? Сіз алименттен өзіңіз бас тартқан екенсіз ғой. Иә. Не үшін? Мен мемлекеттен жәрдемақы аламын деп ойладым да. Мемлекеттен жәрдемақы аламын деп. Ол кісі төлемей кеткеннен кейін бас тартып тұрсыз ғой. Иә, төлемей. 2018 жылы барып өзім отказ жасадым алимент. Сізге біреу осы ақылды айтып тұр ғой. Иә, айтты ма? Иә. Кімдер айтты оны? Мамандар ма? Жоқ, мамандар емес, басқа кісілер айтты. Бұл дұрыс па? Енді мұндай да жағдайды қарастырып, барлығы сол алименттік жағдайдың кесірі ғой енді. Алименттен бас тартып, мат-одиночка, жалғыз басты ана ретінде балаларды әкелік құқықтан айырып, сот арқылы сіз мемлекеттен әлеуметтік көмек алғыңыз келді. Иә. Ал енді сіздің күйеуіңіз әкелік құқықтан ертең бас тарта ма, ол әкесі ретінде? Ол сот арқылы жүреді ғой, ювенальный сот арқылы жүреді. Сіз ол үшін әкелік құқықтан айыруыңыз керексіз. Жаңа алиментті 6 айдан асып кетті, уақыт төлемеді деп сотқа беріп, оның әкелік құқығынан айырып алуыңыз керексіз бірінші. Болды ма ондай? Ол кісіні әкелік құқықтан айырды ма? Әкелік құқығынан айырылған жоқ. Ол сотқа бермеген бұл кісі, ювенальный сотқа. Енді бұл кісі тек қана алименттен отказ беріп отыр дейді ғой. Иә, только алименттен ғана отказ берді. Енді сонда шаруа жартылай жолда қалып тұр ғой, иә? Иә, бұл жерде енді сот орындаушылардың кінәсі болмайды, өйткені бұл кісі өз еркімен істі тоқтатып отыр. Көп жағдайда өндіріп алушылар, яғни осы алимент талап ететін әйелдер бұрынғы жолдастарының арасындағы қарым қатынастыққа
қарым-қатынасқа шыдай алмайды, немесе өздерінің бір ойлары болып, алименттен бас тартып жатады. Негізінде бұл дұрыс емес. Өйткені бұл жерде баланың құқығы тапталып жатыр. Өйткені алименттен әйел адам бас тартуға құқығы жоқ. Бірақ та оныс көбісі шаршайды да, орта жолдан алименттен бас тартып жатады. Қазір заңның күшеюіне байланысты нотариустарда, қазір сотта да ондай арыздарға көбінесе қазір қабылдамай, қараусыз қалдырып жатыр. Енді бұл кісіге қазір не істеу керек? Телефон қоңырауын қабылдайық, содан соң әңгімемізді жалғастырамыз, иә? Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Сәлемет. Тыңдап отырмыз. Менің атым Асем. Менің ұлым бар, әкесі қайтыс болды. Бірақ не фамилиясын несін алған емеспіз. Енді туыстары маған тегін бермеймін, тірі кезінде неге істеп алмадым деп айтып жатыр. Сонда заңды некеде болмаған сіз ба ол кісімен? Жоқ, болған жоқпыз. Өйткені ол өзінің бұрынғы семьясы болған екен. Оны мен білген жоқпын. Аяғым ауыр болған кезде кетіп қалған. Астана қаласына, ол сол жерде қалды. Әйелімен бір қосылып, бір ажасып тұрып, кейін естісем өліп қапты. Қайтыс болып. Әсем, жақсы, сіз желіде болыңыз, тұтқаны қоймаңыз. Қазір біздің заңгерлер айтсын, не істеу керек бұл кісіге? Қайтыс болыпты. Заңды некеде тұрмаған екен. Азаматтық некеде болған. Тегін алғысы келеді. Тегін алғысы келеді. Енді шамалы бұл кісіге қиындау болады. Өйткені әкесі қайтыс болып тұр баланың. Ондай кезде рұқсатты кім береді? Бұл жерде бұл кісі сотқа беру керек, талап арыз, тағы да сол әкеліктерді анықтау туралы. Сол кезде куә ретінде адамдар шақырылуы мүмкін сотқа. ДНК анализі де керек шығар. ДНК анализі де керек. Бұл жерде азамат қайтыс болып отыр ғой. Сондықтан да көбіне бұндай жерлерде куәлерді тартады. Осындай жерден жаңағыдай сот арқылы өзінің баласының тегін сұрау керек. Бірақ және де бұдан бұрын бұл АХЖ органдарына барып, АХЖ органдарының қызметкерлерінен ЗАГС не алған дұрыс, кеңес алған дұрыс. Кеңес алған дұрыс, иә. Жаңа жігіттің қайтыс болғандығы туралы азаматтық халаттылеріне тіркеледі ғой. Сол қағазда керек міндетті түрде. Қайтыс болғандығы туралы. Түсінікті. Әсем ханым, сіз естіп отырсыз ғой, барлығын? Иә, солай деп айтты. Мен юрист кісіге бардым. Бірақ менен қазір ақша ретінде төлеу керек болып жатыр, оған ешбір жағдайым болып жатқан жоқ. Не ақша төлеу керек оған? Өзім жазсам, қалай жазуым керек оған? Оксана, сотқа қалай талап арыз беру үлгісін білмейсіз, иә? Иә, білмеймін. Бірінші, қай қаладан қабылдасыз? Астанадамын. Астанада болсаңыз, менің телефон нөмірімді редакторлар берсін. Міндетті түрде маған хабарласыңыз. Әсем ханым, сізге Айнұр ханым көмектескісі келіп отыр. Телефон нөміріңізді біздің редакторларға қалдырып кетіңіз. Жақсы ма? Жақсы, рахмет. Сау болыңыз, рахмет хабарласқаныңызға. Ақмаралға оралайықшы. Не істейміз сонымен? Иә, түсінікті, алименттен өзі бас тартыпты. Шаруа орта жолда қалған. Қалды. Иә. Не енді бұл кісі әкелік құқынан айырмаған? Қайтадан өндіргісі келе ма алиментті? Қайтадан алиментті талап ете ала ма? Талап ете алады әрине, қайтадан. Ол үшін не істеу керек? Сот бұйрығы шықты ғой сізге, иә? Бұйрығы шықты. А? Иә. Сот бұйрығы бар. Сол сот бұйрығы негізінде қайтадан атқарушылық өндірісті қозғата алады. Сот тоқтатылған атқарушылық жүргізуі. Жоқ, қайтадан береді ғой, қайтадан. Бұл кісі қайтадан сотқа арыз беріп, сот бұйрығын қайтадан жаңадан шығарады. Бірақ та ол кезде мына ескі жылдардың алименттерінің қарызы күйіп кетеді. Күйіп кетеді. Оны өндіріп ала алмайды. Бастап, арызды берген күннен бастап. Ең болмаса оған да келісетін шығарсыз, иә? Иә, келісемін. Жаңа енді әлеуметтік жәрдемақы аламын деген сияқты болды. Ол оған келіспейді, иә? Сіз енді тек қана алимент аласыз. Жәрдемақыны оған берілмеген ғой. Берілмеген ғой ол. Олардың әкелерін таба алмай жатыр. Сіз қайтадан өтініш беруге әзірсіз бе? Алиментті алуға. Берем. Бірақ бұрынғы жылдардағы қарыз қайтарылмайды екен. Жарайды, білемін. Оған дайынсыз ғой? Дайынмын. Айнұр ханым, сіз көмектесуге дайынсыз ба? Иә, осы Астана қаласында тұрасыз ғой, Нұрсұлтан қаласында. Нұрсұлтан қаласындағы пропискасы тұрғылықты жері бойынша сотқа барып, алимент өндіру жөнінен береміз. Одан кейін барып, соттың бұйрығы 3 күнде шығуға тиіс. Содан кейін барып, атқарушылық өндіріске кетеді.
Түсіндіңіз ғой, иә? Жақсы, онда Айнұр ханым, сіз көмектесіңіз, осы істі соңына дейін жеткізейікші, иә? Жеткізейік. Құрметті көрермен, бізде қазір жарнама уақыты. Содан соң студиямызға, әңгімемізге қайта ораламыз. Табысын жасырған борышкер балаларына алиментті неге аз төлейді? Алиментті керек етпейтін ананың кеңесі. Баласын сағынған әке неге алимент төлемейді? Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Бүгінгі біздің тақырып алимент қарыз емес парыз деп аталады. Қазір келесі кейіпкеріміз туралы бейне материал көріп алайық. Менің аты жөнім Искакова Гүлназ Ядаевна. 2005-те күйеуіммен танысып, 2006-та заңды некеге тұрып, үйлендік. Одан кейін үш балам дүниеге келді. 2006, 2008, 2009. Енді күйеуге тигеннен кейін бірінен соң бір бала көтеріп туғаннан кейін көбіне үйде отырдым. Кейін 2012-де Алматыға көшіп, сол жаққа көшуді шештік, өйткені ауылда жұмыс жоқ әйел адамға. И сол жақта кішкене былай көтерілсек па деген оймен кеттік. Енді ол жақта да Алматыда бірде былай болды. Жақсы болып кеттік деп айта алмаймын. Кейін күйеуім Шымкентке кетіп, жаңа жұмысқа кірді. Сол ол жақта мен кішкене тұрдым Алматыда. Тоже енді күйеуім қасында тұрайық деп шештік. Жұмыстар істедім, істеген жоқпын деп айта алмаймын. Бірақ енді сол айлық табысы аз болғаннан кейін күйеуім жолдасым жаман адам деп айта алмаймын, не алмаймын, жамандағым келмейді. Бірақ сол ішіп сөйтіп кеткеннен кейін уже ажырасуды шештім. Құрметті көрермен, бұл Гүлназ есімді кейіпкеріміз бүгін студияға келу керек болатын. Өкінішке орай эфирімізге бір сағат қалған кезде бұл кісі ортамызға келіп әңгімесін ашық айтудан бас тартты. Енді шын айтқан кезде қазақта ауруын жасырған өледі дейді ғой. Біз бұл қызық үшін немесе бір ермек үшін шақырған жоқпыз бұл кісіні. Алдымен осы сол кісінің өткен жолы көбіне сабақ, сол арқылы сарапшылардан да кеңес алсын деген ниетіміз болған. Жақсы, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Өкінішке орай енді біз оның орнына жасанды ешкімді шығара алмаймыз, себебі біздің студиямызға келетін қонақтардың барлығы шынайы өмірден алынған біздің адамдар. Құрметті көрермен, қазір режиссерлер бізде тікелей Skype байланысы бар екенін айтуда. Қосып көрейік. О, Асхат Тарғын, әнші бауырларыңыз, Асеке, амансыз ба? Жағдайыңыз жақсы ма? Алтын уақытыңызды бөліп, нау бізге Skype-қа шыққаныңызға алғысымызды айтамыз. Рахмет. Асеке, біздің бағдарламаны көріп тұрасыз ба? Иә, арасында қарап тұрамын, иә. Пікіріңіз қалай, ұнап жатыр ма? Иә, әрине, тікелей эфирде көреміз ғой. Қол тигенде енді. Асеке, бүгінгі бағдарламаның тақырыбы енді алимент қарыз емес парыз деп аталады ғой. Енді сіздің жайыңызды барша ел білет, бұрын отбасыңыз болды, қызыңыз бар, иә, сол бірінші некеден. Көмектесіп тұратыныңызды да жақсы білеміз. Оқуға түсірдіңіз, солай ма? Иә. Қазір қалай, нешінші курста? Қазір бірінші курста. Бірінші курста, иә? Бірінші курста. Алимент жайлы сіздің пікіріңіз. Ой, сіз мынау нені бұрып жібердіңіз ғой. Экран. Аха, осылай дұрыс, осылай тұрсын. Алимент жайлы сіздің пікіріңізді білгім келеді. Қалып отыр ғой біреулер. Енді алиментті ол төлеу керек қой негізі, ол бала ортақ бала болғаннан кейін баланың ішіп жемі бар, киімі бар, тамағы бар дегендей. Бұл бала дүниеге келгеннен кейін ол баланың жазығы жоқ ешқандай. Сондықтан алиментті төлеу керек деп ойлаймын. Қанша жыл алимент төледіңіз? Қазір енді есейді ғой, қызыңызды оқуға түсірдіңіз. Енді 15-те ғой, енді 15 жыл
Дем, 15 жыл емес, бірақ басында 1-2 жыл төленген жоқ менде де. Бірақ ол кезде ол басқа қалада, мен басқа қалада тұрдым. Сонымен басында енді баланы көрмедік, сол анау-мынау болды, сонымен төленбей қалды. Ол кезде басында жұмыста болған жоқ, табысымыз да онша болмады. Сосын 1-2 жылдан кейін төленіп бастады. Енді баланы алып тұрдым, жіберіп беріп тұрды. Сосын қызыңызбен қарым-қатынасыңыз қалай, Асеке? Жақсы, қазір қызым қолымда, Алматыда оқып жатыр. Яғни өзімнің қарауымда. Өзім ұзатам десеңізші. Құдай қаласа, иә. Сол күнге жетсін, иә. Негізі енді жағдай әртүрлі болып жатады ғой. Алименттен көбіне қашат біздің әкелер. Жауапкершіліктен қашат. Арыз шағым түспейінше алимент төлемейді. Сіз өзіңіз негізі өзіңіз бастап төлеп бедіңіз, әлде сізге де осылай арыз түсті ма бұрынғы жарыңыздың атынан? Ажырасқаннан кейін арыз түсті, бірақ айттым басында 1-2 жыл төленген жоқ деп, бірақ кейіннен төледім. Өйткені басында мен көрмедім, күрескісі келген жоқ деген сияқты. Бірақ енді реніш болды ма, не болды ма, басында енді ондай-ондай болады. Кейіннен ол көпке барған жоқ, 1 жылдан кейін ба қайтып баланы берді, сонымен алиментін төлеп, жаңағыдай киімін. Бұл негізі әке деген алименттен басқа материалдық көмек көрсетіп тұру керек. Болмаса әкелік кішкене мейірім білдіру керек деп ойлаймын балаға. Өйткені ол алимент енді ол жетуі де мүмкін, жетпеуі де мүмкін, айлығына байланысты ғой. Қанша айлық алады, мысалы содан жаңағы 25% ба? Иә, ол сондықтан да баланың киімі бар алименттен бөлек, әке өз еркімен баланың жаңағы әр сезон сайын киіндіріп, қыс киімдері, жазғы киімдерін бәрін алып беріп тұрса, ол міндеті ол алып беру керек деп ойлаймын. Яғни мен өз басым солай жасадым, мысалы оқу құралдарына көмектестім, мысалға сондай-сондайлар жасап тұру керек. Бірақ енді алимент бұл қоғамда алимент деген бітпейтін тақырып. Иә, ол қашып та жүргендер де көп, төлемей жүргендер де көп, мысалға табысы болса да төлегісі келмей қашып жүргендер де көп. Мысалға болмаса жұмыс істемейді, табысы жоқ, сосын төлей алмай амал жоқ қашып жүргендер де бар мысалға. Иә, ондай да жағдайлар көп, дұрыс айтасыз. Асхат мырза, енді қазір жеңгеміз жап жас қой енді. Ол некеден де сіздің енді кішкентайларыңыз бар. Ол кісінің жалпы көзқарасы қалай? Қызыңыз үйде қазір, үлкен қызыңыз, өзіңізбен бірге деп отырсыз. Иә, ол қызым қазір енді общагада тұрады, сол оқып жатқан жердің қасында. Бірақ әр жеті сайын субботада келіп тұрады. Ол бұрыннан қарым қатынасымыз жақсы. Мен үйленетін кезде қызыма түсіндіріп айтқанмын. Қазір келіншегіммен қарым қатынас жақсы. Өз үйінде келеді, жатады, келіп кетеді мысалға. Сондықтан да ол ешқандай арамызда ондай не жоқ. Жаста болса дана екен, иә, жеңгеміз. Мінекей, қолдап қойыңыздар енді. Нағыз біздің Ақтөбе жақтың қызы-ау деймін алған жарыңыз, иә. Жақсы, бізден дұғай сәлем айтыңыз. Рахмет, Асеке, осылай ойыңызбен, пікіріңізбен бөлісіп, ашық айтып жатқаныңызға. Жалпы қоғамда бар нәрсе, жаңа сіздің алдыңызда шығу керек болған кейіпкеріміз келмей қалды ғой студияға. Негізі ашып айтып, біраз пікір кеңес алам деп айтқан болатын. Жақсы, сіздің мына сөзіңізде біраз адамға ой салады деп ойлаймын. Рахмет, алтын уақытыңызды бөліп, бізге осылай скайппен байланысқа шыққаныңызға. Өнеріңіз өрлей берсін, біз тілекшіміз. Жақсы әкелердің қатарынансыз ғой. Бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Рахмет. Иә, құрметті көрермен, бұл ниет тікелей эфирде біз алимент қарыз емес, парыз деген тақырыпты талқылап жатырмыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз, есіміңіз кім? Алло, саламатсыздар ма? Ақтау қаласынан соқтырым, атым Айтыкөл. Айта берсеңіз болады. Менің қояйын деген сұрағым, мен жасым уже 37-38 жастамын. Ұлым бар 14 жаста, жолдасыммен біз заңды түрде некеде тұрдық, заңды түрде ажырастық, уже 13-14 жылдай болып қалды, уже ажырасып кеткеніме, балам бір жасында ажырасып кеттік біздер. Ендігі таңда осы уақытқа дейін мен баламды өзім өсіріп, өзім жетілдірдім. Ұлым спортқа қатысады, әртүрлі қалаларға шығады, анда заграницаға шығатын кездерде болады. Бірақ та енді менің доверенность беретін кезде үлкен проблема туындайды. Не ме?
Себебі әкесі бұның іс-түссіз жоғалған адамдардың қатарына қосылған. Ешқандай да алимент алып көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Бірақ та мен миграцияға да, прокуратураға да, сот орындаушыларға да, барлығына да осы Ақтау қаласындағы мықты-мықты прокуратураның бәріне де арыз түсірдім. Ол кісі жоқ деп жауап береді қайта-қайта. А мен ол кісіні үнемі осы Ақтау қаласындағы кафе барларда отырғанын көремін. Менің ойымша ол осы Ақтау қаласында тұрады, адресін де біледі. Бүкіл тумаластарын, барлық адрестерін қолдарына жазып тізіп беріп отырмын. Маған ол кісіден алимент керек емес, маған әкем рұқсаты керек. Баланың шетелге шығуына. Иә, бала енді өсіп жатыр, жасөспірім ғой, енді қалған 4 жыл 18 жастан кейін уже ол енді маған шынымды айттым, алимент керек емес. Маған тек за границаға шығатын кезде үлкен кәдімгі проблема бұл мен үшін. Түсінікті. Есіміңіз кім? Айткүл. Айткүл ханым, желіде болыңыз, иә, осы жерде мамандарымыз отыр, сұрап көрейік сол кісілерден. Негізі бұндай жағдай өте көп қазір. Менің де осы бір құрбым бар, бір жерге балаларын шетелге демалуға алып шығатын болса, бұрынғы күйеуін таппайды. Рұқсатын алу үшін. Иә, оны таппағанда бұл ешқандай жоғалған жоқ, ол кісі осы бар деп отыр. Қыдырып жүр. Иә, мен үнемі көремін. Ал менің ойымша осы миграциядағылар жұмыс жасамайды. Теория жүзінде жұмыс жасамайды. Теория жүзінде қағазға толтырып қойып отырады да, практика жүзінде ешқандай жұмыс көріп отырған жоқпын. Тіпті мен Ақтау қаласының областной прокуратурасына да арыз түсірдім, сотқа да жаздым арызды, мен әкелік құқығынан айыруға. Ешқандай еш жерден қорытынды көріп отырған жоқпын. Себебі мен өзім де оқыған, көзім ашық адаммын, бірталай жерге бардым, бірақ ешқандай нөл деген результат көрсетеді үнемі. Мен соған түсінбеймін, неге ондай екен. Түсінікті, түсінікті. Айткүл ханым, енді 18 жасқа дейін сол кісінің рұқсатын алып шығу керек, ол түсінікті жағдай. Не дейміз, қалай кеңес береміз, не істеу керек? Шағымданбаған жері жоқ екен, бірақ нәтиже жоқ. Мен бірақ бір жерде түсініп отырмын, неге миграционный полицияға хабарласады бұл кісі? Қай жерге бару керек? Енді айтыңыздар сіздер. Ол кісі Қазақстан Республикасының азаматы емес пе, оралман емес, басқа елден келіп тұрған шетел азаматы емес, дұрыс па? Біздің еліміздің азаматы болғаннан кейін сол тұрғылықты жерін өзі білемін, жай кафелерден көремін деп отырмын. Сіз іс-түссіз жоғалғандар қатарында деп айтып қалдыңыз, Айткүл ханым. Оны қайдан алып отыр сол ақпаратты? Адамда хабар ошарсыз кетті деп сот арқылы ғана таниды. Сот арқылы хабар ошарсыз кетті деп танылады. Тұтқаны қойып қойыпты ол кісі маған. Осындай соттың шешімі бар ма екенін соны білу керек. Егер де ондай соттың шешімі болмаса, қылмыстық іздестіру бөліміне беріп, уголовный розыск дейді ғой, сол арқылы табуға болады. Миграцияның бұған көші-қонның ешқандай қатысы жоқ. Сол арқылы жолдасынан нотариуспен шетелге шығуға сенімхат ала алады. Бірақ қателеспесем, биыл ондай сенімхатты қажет етпеу керек шетелге шығуға. Солай ма? Иә. Бұл жаңа заң болып тұр ма? Иә, бұл тек қана мынау Европа мемлекеттеріне, Америка құрама штаттары болсында көбіне, мысалы Дубай, Түркия сияқты елдерге қажет емес биылдан бастап. Иә, ондай өзгерістер бар заңда. Сонда бұл кісіге күйеуінің тұрғылықты жері бойынша полицияға барып, жаңағы қылмыстық іздестіруден қарап көру керек. Сол арқылы тауып алуға болады. Содан кейін барып, тауып жатқан күні? Тауып жатқан күні жолдасына сенімхат беруге өтініш білдіреді. Осындай шетелге шығамын, балаларыма сенімхат беріңіз деп, рұқсат керек деп. Ал рұқсат бермей жатқан жағдайда не істейді? Рұқсат бермей жатқан жағдайда ол кісіні мәжбүрлей алмайды ешқандайда. Бермейді болды. Оның себептері? Ол кісі өз себептерін айтып түсіндіру керек бұл кісіге, егер ақыл есі дұрыс, әрекет қабілеттілігі адам болатын болса. Ал ешқандай себеп болмаса? Ешқандай себеп болмаса, онда мен сенімхат беруден бас тартамын деп айтады ол кісі. Ол кезде шетелге шыға алмайды. Онда кезде шыға алмайды. Түсінікті. Құрметті көрермен, студиямызға келесі қонағымызды шақырсақ, қарсы алыңыздар, Мәдина ханым. Жағдайыңыз жақсы ма? Рахмет. Мәдина ханым, алдымен сіз туралы аз кем ақпарат біліп алайық. Есімім Ажыкенова Мәдина Берікболқызы болады. Мен кәсіпкермін. Еліміздің астанасы Нұрсұлтан қаласында екі жекеменшік балабақшаларым қызмет етуде. 185 бала балабақшаны келіп оқып тәрбие алады.
мектепке дейін білім саласын арттырудамыз. Өзімнің күнім таңата тұрып, серуеннен басталады. Өз-өзіме жаттығулар. Өйткені таңата тұрсам, таңғы 6-7 уақыттарында барша жұмыстарым оңды басталып кетеді. Сондықтан өзімнің күн тәртібім бар. Таңата, таңғы 6-та тұрып, есік алдында жүгіру, немесе содан кейін жаттығулар. Одан ары жұмыс күніне дайын болып, аттанам. Тамаша. Негізі бүгінгі тақырыбымызды білесіз ғой, Мадина ханым. Алиментті қозғап отырмыз. Алимент аласыз ба? Рас айтсам, бүгінгі таңда мен өзім, жалғыз өзім ұлымды тәрбиелеп, жетелеп отырмын. Нешеде ұлыңыз? Ұлым қазір 16 жаста. Жігіт. Жігіт, иә. Алимент жайлы айтып кетсем, тек әкесін ғана кінәлауға болмайды. Бұл жас кезімізде екеуміз де кінәлі болдық. Өйткені ол менің баламның әкесі, қалай мен айтам, сенің әкең осындай осындай деп, мен оған ауыр тигіздіремін. Қанша жыл бірге тұрдыңыздар? Біз бірге 4 жылдай тұрдық. Оның алдында кездестік енді болады ғой өмірде. Кім қателеспейді? Бұл өмір, бұл тағдыр. Ешкімді ешкім сынамау керек. Сондықтан басында... Араласып тұрама қазір олымен? Қазір біз екеміз дос ретінде араласамыз. Мен кейде звондайым әкесіне, балаңа звондап бір ер азаматша ақылымды айтсашы деп. Жазғы каникулда баласы әкесіне барады. Қарым қатынасымыз дос ретінде. Ал олыңыздың қарым қатынасы қалай әкесіне деген көзқарасы? Ол әкесі, ер бала әкесін іздейді. Әкесін ынтасын өте қатты сағынады мүмкін. Сондықтан бізде бәрі айтсам, бос достығымыз. Оның қазір басқа отбасы бар болса да, әйелі білді, кімге тұрмысқа шығылатыр. Оның бірінші әйелінен ұлы бар екен, бәріне көніп, ол да ақыл оймен. Сондықтан біздің алимент кезінде, төлемеген кезде болды, 3 жыл менде жыладым, қиналдым. Бірақ Ақмаралға айтарым, сіз бақытты жансыз, Ақмарал. Бүгінгі таңда бала көтер алмай, бала туа алмай жүрген қаншама адамдар бар. Сіз қандай сүйкімді сүйікті қызыңыз, жаңа көрдім, көздерім өлдіреп тұр. Ертең сол қызыңыз сізді аялайды, ертең сол қызыңыз сізді жетелейді. Ал оны соған жеткіздіру үшін сіз өзіңізді дамыта біліңіз. Бүгінгі таңда ел басымыз өзінің жолдауында Қасым Жомарт Кемелұлы қандай әдемі жолдау айтты, барша көптен күткен жолдауымызда. Барша салалар үшін, сол медицина саласына да үлкен демеу болып, өзінің көмегін көрсетіп жатыр, төлемақысын төрт. Сіз медицина саласының қызметкерімен арман болатын, ақ халат киген адамзатқа. Қосымша оқыңыз, үйреніңіз, қазір система алуға мысалы өте көп адамдар кезекте тұр. Сіз соны оқып алсаңыз, сырттай солай мысалы қалай айтсам, қызмет ете аласыз. Жақсы, дұрыс, ақыл кеңес айтып жатыр. Негізі 3 жыл менде жылап жүрдім дедіңіз. Иә. Не себепті? Енді төленбеді, қиналған, қысылған кездерім болды. Анама айта алмаймын, жақындарыма айта алмаймын, әйтеуір. Неге айта алмадыңыз? Менің көз жасым, анамның көз жасы мың есе ағады. Сондықтан үлкен рахмет менің заңгер құрдастарым болды, құрбыларым. Не деді ол кісілер? Қандай кеңес берді? Сот арқылы, Мадина, енді сен жалғыз өзің, ер бала өсе келе, өзінің оның сұранысы көп болады. Қазір осындай жасқа келіп отыр. Сот арқылы маған өздері арыз жазғыздырды. Бірақ, иә, расымен сол бір жылдық, олар да енді әкесі де жаңа кім дұрыс айтып кетті, Асхат. Төлегісі келеді, оның да бір қиын жағдайлары болды, түсінем. Ол бар болса берейін дейді, бірақ жұмыссыз болды мүмкін, тағы да өзінің енді оның отбасына кірісе алмаймын ғой. Содан кейін сот арқылы бір жылдық төлемін бірден аударды балаға. Бүгінгі күні төлеп жатыр, алимент ол баланың шотына түсіп тұр, мен мүлдем оған... Тексермейсіз. Себебі сіз мұқтаж емессіз. Жоқ, өзі... Бір емес екі бала бақшаны меңгерушісіз. Ақмарал, өйткені қызыңыздың қарайтын адамы жоқ сізден басқа. Солай тәрізді ұлым да менің, қалай айтсам, мотиваторым. Ертең толық отбасынан кем болмасын деп, оны жетелеу үшін, осы күнге жеткіздіру үшін тырыстым. Ешкімге ешкім қарыз емеспін. Жақсы. Көбінесе халқыма рахмет,
елбасына рахмет. Рас айтамын. Жақсы, дұрыс, Мадина. Біз әңгімемізді қазір осы жерде сарапшылар да қосылады, иә? Шағын жарнамалық үзілістен кейін жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Арнаға жаңадан қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін. Бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы алимент қарыз емес парыз деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар. Ең жақсы сұраққа немесе әсерлі әңгімеге біздің арнайы сыйлығымыз бар. Ал біз жеңімпазды хабарымыздың соңында анықтайтын боламыз. Сондықтан да соңына дейін бірге болыңыздар. Енді студиямызға келген Мәдина ханымның әңгімесін тыңдап бастадық, иә? Расымен бұл кісі көп әйелдерге мотиватор деп айтсақ болады. Бірақ енді олай деп та көп мақтап жермеңіз енді, Мәдина ханым. Иә. Бәрі ажырасып, алимент алмай, сосын жаңағыдай кәсіп ашамыз деп қазір ұрынып кетіп жатыр. Сосын жауапкершілік қайда ер азаматтардың мойнындағы, иә? Сіз туралы тағы бір сюжет көріп алайық. Мен рас айтсам, менің барша күн тәртібім бір аптаға, бір айға алдын ала жоспарланып қойған. Өзімнің әдейі дәптерім бар, күнделігім бар. Күнделікті жұмыс тіршілікпен өтеді. Жұмыс бос уақытымда, рас айтам, мен шет мемлекет тілдерін оқытып, дамытып атырмын. Өйткені өзім үшін мен соңғы кездері көп саяхатқа шығатын болдым. Сонда Еуропа болсын, Азия болсын, сол тілдің білу қажеттілігі маңызды екен түсіне келе, бос уақытымды бос өткіздірмей, шет мемлекет тілдерін үйреніп атырмын, кітаптар оқимын, қазақ тілінде күніне әйтеуір 20-35 бет кітап оқысам да соған бір ләззат алып қалам. Ешқашанда ештеңеден өкінбеңіздер, өмірде бәрі қателеседі. Оны уақытымен тұрып, құладым демей, әрі қарай басты көтеріп, жүре беру керек. Алға қойған мақсаттарға ұмтылу керек. Рас айтам, ешқандай көкесі, әкесі дегендей сөздер болмасын. Өз күніңді өзің көре білу, ол өз қолыңда. Мен де 13 жыл банк қызметкері болып, бүгінгі таңда, мені 4 жыл болды, өзімнің сүйікті ісіммен айналысудамын. Балалармен жұмыс істеймін. Өзімнің махаббатым деп айтуға болады, өйткені балаларға деген сүйіспеншілігім сөзбен жетер емес. Сіздің жұмыс кестеңізге қарасақ, тура алиментті даулайтын уақыт жоқ екен ғой, иә? Балалармен жұмыс істейсіз күнделікті. Сіздің де алдыңызға неше түрлі ата-аналар келетін шығар. Талайына осы алимент туралы да ақыл кеңес беріп, райынан қайтарған кездер болған шығар. Бізде көп балалы отбасылардан келеді. Ажырасуды айтамын. Жалғыз аналар бар, иә, олар өзінің біз ата-аналармен бір құрбы құрдастай, олар өз проблемаларын айтады, соны тыңдау білу керек. Соны тыңдап, өзінің баласын мені таң ата қалдырады, кешкі 8-ге дейін ұстай тұрыңызда жұмысымды, өйткені осы баланың күні үшін, осы бала үшін қызмет етіп атырмын деп, мен бір 15% ана бар, 15%. Бүкіл 4 жылдан бері істеп келе жатқанда 15-20% ана болды жалғыз аналар. Түсінікті. Енді біздің менталитетімізге жат болса да, қазір неке шарты деген бар, иә? Үйленер алдында ма, қалай енді? Ахаш бөліміне келген кезде ма, не істейді олар? Бірден бөліп ала ма, Лаура ханым, сіз енді әділет министрлігінен келіп отырған өкілсіз ғой. Осы неке шартына байланысты айтыңызшы, бұл да болса қоғамға керек нәрсе шығар енді? Бүгінгі күні, біздің қоғамға, қазақ қоғамына. Да, қазіргі біздің современнігіміз, да, сондайда кездесіп тұрады. Неке шарты деген адамдар заңды некеге отырған кезде, некеге отырған кезде өздерін неке шарт құрып, ішінде өздерін әркім талабын дейміз, да, шартын, соларды бәрін келісіп, мысалы, болашақта бір жағдай болып отырған кезде, сонда... Иә, ол тек жігіттің мойнындағы ғана жаңа мүлкін, көлігін соны бөлістікке салады ма әлде? Жоқ, қыздың атындағы дүниеде сол жерде бола ма? Иә, қыздың атында да совместно болады, мысалы. Екі жақтық та, ұл жақтық та, қыз жақтық та. Қыздар шықпай ма сондай кезде, менікі ол менікі, ал сенікі ол бәріміздікі деп.
Жоқ, ол кезден де сол үшін жазылады ол неке шарты. Ал алиментке оның қандай пайдасы бар ертеңгі күні, ажырасып жатқан күнде? Енді алиментке енді қатысы бар деген кезде, егер төлемей жатқан жағдайда, мысалы алиментін төлемей жатқан жағдайда, жаңағы мүлкіне, мүлкі арқылы, мысалы сол оны сатып, нелер қарыздар жиналған жағдайда, сол мүлкті сатып, қарызды жабуға болады. Өндіріп алуға болады. Өндіріп алуға, иә. Егер де ай сайын, мысалы, егер жұмыссыз болса, ай сайынғы төлемдер төленбеген жағдайда, мүлкі арқылы соны сатып, ақшасын өндіріп береді. Түсінікті. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіз, мен Атырау облысына хабарласып тұрмын. Мен есімім Алмагүл. Мен студия мамандарына сұрақ қойсам деп едім. Бұрынғы жолдасым заңды некеде болған, қазір алимент төлеп жүр бізге. Ну, былай бөліп-бөліп, бірде төлейді, бірде төлемейді, сондай. Сол әкесі айтады, қазір мен төлеймін, 18-ге толғаннан кейін бала маған төлейді. Сол қаншалықты рас, білейін деген. Алмагүл ханым, желіде болыңыз. Иә, жауап бере қойыңыздар. Ол не? Ол дегеніміз, мысалы қазір әкесі ай сайын баласына төлеп отыр, иә, ондай бар. Егер де бала 18-ге келгесін, әкесі төлеп тұрған алимент, мысалы төлеген жағдайда сонда неткен кезде, оны папасы да сот арқылы баласынан өндіруге құқығы бар. Түсінбедім сонда. Бұл жерде былай ғой. Ата-аналар, мысалы бала ата-ананы да кейін асырауға міндетті. Міне бұл жерде отбасының екі ерзайтылық кодексінде осы нақты жазылған. Егер кейіннен мысалы әкесінің қандай жағдайға түсетін белгісіз ғой, мүмкін ол денсаулығынан айырылып қалуы мүмкін, басқа да қабілеті болмауы мүмкін, сондай уақыттарда ол өзінің баласынан алимент өндіре алады. Яғни әкесі баласына сот арқылы алимент жүктей алады. Естідіңіз ғой, Алмагүл ханым? Иә. Яғни бұндай жағдайлар кездесуі мүмкін екен. Түсінікті. Иә, жүре берсең көре бересің деген осы екен. Иә, біраз нәрсені естіп отырмыз. Жаңа жарнама кезінде де осы жерде үлкен бір өзімізде пікір талас болып, мына бендтің жігіттеріне дейін қосылып кеткен Айнұр ханым заңгер емес, тура махалдың бір отаны тұрғанымен. Иә, бірінші әйелімен ажырасқандар екінші әйеліне барған кезде қадірін біліп жатады біріншісін дейді. Бірақ мынадай да пікір бар. Бірінші әйелдер көбіне көп сұрақ қояды дейді. Алиментті уақытылы дергезінде төлеп отырған әкелер бар, иә? Тағы да қосымша алып жататын сау үшін. Өз қалтасына жаңа өзі жаратып қояды деген сияқты. Бұндай жағдайда заңды түрде ештеңе істей алмайды ғой, дұрыс па, әке? Мысалға, наразы болып жатады көбіне. Мен төлеп жатырмын, уақытылы төлеп жатырмын барлығын деп. Иә, көбіне енді кеткен әйел кінәлі болады ғой қай кезде де. Отырсаң жеңесің, кетсең жеңілесің деген сияқты. Көп ер азаматтар екінші рет некеге отырғаннан кейін, екінші әйелі де бірге тұрса да алимент өндіреді. Сөйтіп, бірінші некедегі алимент мөлшерін азайтып жататын осындай бір әрекеттер болады. Яғни бізде алимент дегенімізді заңда өзі осылай жазылған, неке міндетті емес. Мысалға, бірге тұрып та, егер күйеуі материалды қамтамасыз етпейтін болса, әйелдер алиментке бере алады. Міне осы жағдайда көбіне екінші неке құрған кезде. Ал екінші әйелдің оған қандай қатысы бар? Екінші үйленіп отыр ғой, ол да сұрай алады деп отыр. Сұрай алады, иә, бірге тұрған кезде сұрай алады. Не себепті ол сұрайды? Оны асырап отырған жоқ па? Оны асырап отыр. Енді сол асырамай жатыр деп құйтырқы әрекеттерге барып, бірінші әйеліндегі алимент мөлшерін азайтуға. Бұл туралы көп айтпаңыз онда. Осындай мәселелерді айтып жатады көбіне. Жақсы. Телефон қоңырауы бар екен. Гүлшат ханым, қазір қабылдап алайық, сосын сізді тыңдаймыз. Жақсы, айта беріңіз, сұрағыңыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Қайырлы күн, қайырлы күн, қайырлы күн барлықтарыңызда. Мен қазір қызым 14-те, менің қызым қазір 14-те. Жақсы, түсіндік. Сізде қандай мәселе? Теледидардың дауысын басып қою керек, е? Әйтпесе, не мені естімейсіз, не өзіңіздің сұрағыңызды жөнді қоя алмайсыз. Мен сол мәселем, осы алимент жайында, мен қазір қызым 14-те, бірақ... Не бірақ? Мен қазір қызым 14-те, бірақ біздің арамызда ешқандай ЗАГС болмаған.
ЗАГС болмағандықтан мен қызыма алимент өндіре алмай жүрмін қазір 14 жыл бойы. Сол осы мәселені білейін деген, мен қалай өндіре аламын? Или біз арамызда жаңағы ЗАГС болмағасын бізде балаға алимент өндіруге болмайды ма? Осы сұраққа жауап берсеңіздер. Жақсы, сіз желіде болыңыз. Егер қазір сарапшылардың сұрағы болса, жауап берерсіз. Заңды некеде болмаған қызы 14-те қалай алимент өндіріп алсам болады дейді. Енді мұндай жерде заңды некен міндетті емес. Егер де әкелік туралы куәлігі болса, сол арқылы сотқа жүгіне алады. Сотқа жүгініп алиментін. Баланың куәлігінде аты жазулы ма, әкесінің? Тегін берді ме? Тегін бермеген. Бермеген. Тегін бермеген. Хабар барысында осындай сұрақ болды. Бағанағы жағдай сияқты ғой. Сіз сот арқылы әкелікті анықтау текті және алимент өндіру туралы сотқа талап арыз бересіз. Өтініш емес, талап арыз. Әкелікті анықтау туралы тегін. Сол арқылы сіз дәлелдейсіз әкесі ретінде. Әкесінде сізде сотқа шақырады. Сот барысында анықталады. Егер әкесі мойындаса, сол жерде мойындайды. Ал мойындамаса, жаңдай сот медициналық сараптамасы жасалады, ДНК. Сол арқылы да дәлелдейді. Дәлелдейтін құжаттар бұл жерде тек қана ДНК анализ ба? ДНК анализ немесе өз еркімен де айтуға болады, менің балам деп сотта. Сот шешім шығарып береді, әкесі ретінде танып, сол арқылы алимент өндіре алады. Түсінікті. Гүлшат ханым, сіз бірдеңе қосқыңыз келді? Мен жаңа толықтырып айтып кеткім келгені, мына жерде әйел адамдар мен еркек адамдардың арасында принцип дейді ғой. Көбінесе тәжірибемізде кездесіп жатады, еркектер келіп, ол төлеп атқан мен алиментімді дейді, әйел балама жұмсап атқан жоқ, ол өзі қыдырып, өзі жұмсап атыр дейді. Соны біз түсіндіріп уже борышкерлерге айтамыз. Бұл сот бұйрығы бойынша баланы 18 жасқа дейінгі асырауға төленіп жатқан ақша. Сондықтан сіз қазір төлеуге міндеттісіз. Бала үйткені ішіп жегені бар, киген жүргені бар. Оны қазір төлеу керексіздер. Ол заңды түрде көрсетілген соман төлеу керек. Еркектер соны айтады. Біз басқа счет ашып, баламызға со жаққа аударайық. 18-ге толғанда кейін өзі со жақтан шешіп алсын дейді. Ол заң бойынша дұрыс емес. Соны толықтырып айтып кеткім келгені, сол принципке барады бұл әйелдер мен еркектер. Бұл ананың шотына түседі, баланы асырап бағу үшін деп сот бұйрығында анық жазылған. 18 жасқа дейін төленеді. Сондықтан бұл еркек адамдар шатаспасын деп айтып толықтырғым келгені. Түсінікті. Көрермендердің арасында да өзінің пікірін білдіргісі келіп отырған апайымыз бар, біздің тұрақты көрерменіміз. Микрофонды жеткізе қойсақ. Апа, енді осы алиментке қатысты сіздің ойыңызды білгім келіп отыр, жаңа өзіңіз айтқан болатынсыз. Тағы мен бір айтайын дегенім, енді жаңа айтып отыр ғой, өзі төлемейді алиментті. Сонда қалай соттар енді оны шешіп бермейді жаңа әйелдің жағдайын? Қашып жүреді, жұмыс істемейді, жаңа бухгалтерияға айтады мысалы. Мен осылай табам 100 мың, сендер 50 мың жазындар деп. Ол, конечно, мемлекеттік неде болмайды, бірақ частныйда болуға мүмкін. Соны шешіп нетіп берсе, бұл балаларға енді. Жаңа мына қызымның сөзіне де қосылайын деп тұрмын. Енді еркек адамды көбірек кінәлайды ғой, бірақ жақсы әйел бәрібір еркекті жақсы нетіп, ары қарай өмір сүріп кетеді, енді шыдайды. Біраз қиыншылыққа біздің әке шеше аналарымыз да шыдады ғой, ол кезде тіпті қазіргі заң жоқ енді. Солай болған. Қазір шыдамайды дейді. Қазір шыдамайды расында. Енді жаңағы үй жоқтығы, жаңа ақша жетпес. Әлеуметтік жағдай бар. Тағы бір случай бар, кейде жігіттер төлейді толық несін, ақшасын. Бірақ сол әйел баласын көрсетпеуге тырысады. Онда оған да заң бар ғой, мысалы көрсету керек қой. Ол ай сайын төліп отырса сол ақшаны, ай сайын беріп отырса ол ақшадан басқа жаңағы подаркасында киімін алып беріп отырады. Кейбір случайлар бар, мен өзім білемін. Сондықтан соны кішкене шешіп, бұл жағдайды жасап, екеуіне бірдей жасағаны дұрыс. Рахмет, рахмет пікіріңізге. Негізі алиментті жалақының қанша пайызына аударылады алиментке? Бір балаға 25, екі балаға 33, үш балаға 50, үш жылы одан көп балаларға. Бала көп болған сайын, яғни оның жалақысының көбірек пайызы ұсталады, иә? Иә, пайызы ұсталады. Мен айта кетсем, жаңа әріптесім айтқандай, біздің Қазақстанда қазір ажырасу жылдан жылға өсуіне байланысты, бұл алимент деген өзекті мәселе болып тұр ғой. Иә, иә. Нарық заманында жалғызбасты аналар балаларын асырау қиын, сондықтан
папа әкелерінен табысын, әкелерінің табысынан алимент төлеуге көбінесе әкелер қашады. Оны өзінің дүние мүлкісін өзінің атына жазбайды, немесе тұрғылықты бір жерге жұмысқа тұрмайды алимент төлемес үшін. Біз енді қолымыздан келгенше... Ал ода таңдау бар ма ер азаматта, негізі жалақысына қарап жаңа қашат дейсі ғо. Басқа да таңдаулары бар ма, ода басқалай төлеуге алиментті? Басқалай төлегенде енді мен айтып жүрем, өмірі мына тек қана еркектің өзінің арожданына ғана қатысты, байланысты бұл алимент. Төлейтін еркек ол бірінші күннен бастап төлейді. Төлемейтін еркек ол 18-ге толғанша төлемей кетеді. Бұл жерде тек қана еркектің өзінің арожданына байланысты. Жауапкершілігіне, тәрбиесіне келіп тіреледі ғой барлығы. Сондықтан көбінесе еркектер бірақ қашады. Дүние мүлкісін өзінің атына жазбайды, тұрғылықты жұмыс орынға тұрмайды, немесе жаңағындай жалақысын жасырады, жеке меншік кәсіпорындарда жұмыс істесе. Біз оларға ештеңе істей алмаймыз. Біз әңгімемізді шағын жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Біздің бүгінгі тақырыбымыз алимент қарыз емес, парыз деп аталады. Дәл қазір қараңғы бөлмеде отырған кейіпкеріміз бар. Онымен әңгімемізді сәл ғана кейінірек беретін боламыз. Қазір сюжет көріп алайық. Әлемде бір жылда миллионға жуық жұп ажырасады. Олардың 45%-ның кәмелетке толмаған балалары бар. Ажырасқаннан кейін ерлі-зайыптылардың көпшілігі мүлікті бөлісу жағынан өзара келісімге келсе, үштен бірі азаматтық соттың көмегіне жүгінеді. Баланы өз қамқорлығына алған ата-ананың бірі екінші тараптан төлем талап етуге құқығы бар. Өзінің асырап баққан баласынан еңбекке жарамсыз ата-ана да күн көрісіне заңды түрде алимент талап ете алады. Біздің елде ғана емес, әлем бойынша алимент өндіру қашанда өзекті мәселелердің алдыңғы қатарында жүреді. Осы төлемдерден жалтаратындардың басым көпшілігі әкелер. Алимент төлеу мөлшері бір балаға ата-анасының еңбекақысынан немесе өзге табысының 1/4, екі балаға табысының 3/3, үш және одан да көп балаларға табыстың 2/1. Кейбір жағдайларда осы үлестер мөлшері тараптың материалдық немесе отбасылық жағдайын және басқа балалармен өзге де назар аударатын жағдайларды ескерумен азайтылуы немесе ұлғайтылуы мүмкін. Құрметті көрермен, біздің келесі шығатын қонағымыз өзінің аты жөнін жұмбақ қалдыруды сұрап, қараңғы бөлмеде отырып сұхбат беруін өтінгендіктен біз ол қонағымыздың өтінішін орындадық және есімін Бекмұрат деп өзгерттік. Бекмұрат, бізді естіп тұрсыз ба? Ой, бой, дауысты қатты өзгертіп жүрген сияқтысыздар ғой. Біздің режиссеріміз. Жарайды, мүмкін болса енді сөйлесіп көрейік. Бекмұрат, негізі неліктен сіз қараңғы бөлмеде қалуды жөн санадыңыз? Енді семья мәселесі кішкене ауыр тақырып болды. Білмеймін, мен өзіме өз ойым кішкене ауырлау деп есептеймін. Себебі себепсіздің себепсіз десе де болады. Қатты бұл өмірде сеніп қалған жұбайым сатып кеткенін қатты көтеремін, біраз қиналған кездерім де болды. Бірақ бұл екеуміздің арамыздағы мәселенің ең несі бала-шағаны сағыну болып тұр. Алимент үшін ажырасқан себебіміз біз басында. Иә. Ажырасқаныңызға қанша уақыт болды? Мен жұмыссыз қалдым, қаражат жағы тапшылық болды отбасымызда. Сол арада жұбайым осындай. Мен бұндай семьяда тұра алмаймын. Мен баршылыққа үйреніп қалған деген сияқты нелер айтып, семьяны қанша сақтап қалуға тырыссам да жұбайыңыз келіспеді, иә? Ажырасқаныңызға қанша уақыт болды? Ажырасқаныма бір 2 жылдай болып қалсамас. Неше бала бар? 2 балам бар. Үлкені нешеде? Так, үлкені 1-ден асты, кішкентайы... Үлкені 1-ден асты, кішкентайы сонда? Кішкентайы, әлі кішкентайы. Не дейді? Жақсы, түсінікті. Алимент төлеп жүрсіз ба? Алимент басында төлей алмадым. Өткен ол кезде жұмыссыз болып жүрдім, не қылып жүрдім. Ал қазір төлеп бастап, осындай балдарымды көрсетіп кеткен болмаса, өзім бар көріп тұрайын десем де, маған тосқауыл қойып, бол дейін сенің өмірің басқа, менің өмірім басқа деп
айтқаннан кейін мен де ерегісіп біраз тағы да алимент төлемей көрдім. Бірақ алимент төлемесең сот орындаушылар келеді, үйтеді, бүйтеді, тыныштық бермейді, маза бермейді. Мақыл енді өзім балаларым болғаннан кейін төлеп жатырмын. Иә. Бірақ енді бұл мәселеде вот сіздерден қалай сұрағым келгенім, мен қазір төлеп тұрмын, бәрін неғып тұрмын, орнында заңның алдында бәрін борышымды, азаматтық борышымды өтеп жатырмын. Иә. Бірақ маған әйелім бала-шағаларына мүлдем көрсеткісі жоқ. Бұл мәселеде қасиет болады. Түсінікті. Жақсы. Бекмұратпен ары қарай да сөйлесе жатармыз. Сұрағы болып тұр сіздерге. Балаларды көргім келеді, алиментті уақытылы төлеп жүрмін дейді, бірақ келіншегі көрсетпейді. Енді бұл кісі жаңағы балалардың кәмелетке толмағандардың іс жөніндегі сотқа, ювеналды сотқа барып, баланы көріп тұру туралы өзінің талап арызын беріп, жаңа арнайы кесте құрып алуға болады. Әкенің де ананың құқығы 50-50, және баласын көріп тұруға, оған моральдық материалдық тәрбие беруге бұл кісінің толық құқысы бар. Және алимент төлеп жатқаны бұл өте дұрыс жағдай екен. Енді сол ювеналды сот арқылы өзінің әкелік құқығын қорғасын. Негізі қанша алимент төлейсіз? Екі балаға 33% шығар. Ең аз мөлшерден кісін төлеп отырмын. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар деп жатыр, қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Менің әкем 13.5%-мен маған бір 2 жыл бойы алимент төлеген. Қазір мен уже 27 жастамын. Егер ол кісі менен алимент талап етсе, не істесем болады? Қаншалықты төлеймін мен или төлеуге болмай ма? Кешіріңіз, есіміңізді айтсаңыз. Мен есім тұрмыстамын өзі. Айжан есім. Айжан, сұрағыңыздың бас жағын естімей қалдық. Қайталап жіберіңізші. Менің әкем 13.5%-ден маған бір 4 жылдай ақ не төлеген ғой алимент. Иә. Әкеңіз? Әкем, иә. 18 жасқа шейін төлеген жоқ. Алиментті бір 2 жыл ма, 3 жыл ма төледі. Бірақ қазір мен уже кәмелет жастан асып кеттім. Тұрмыстамын. Ол кісі менен алимент талап ете алады ғой. Соны қаншалықты мен төлеуім керек, егер талап етсе. Түсінікті. Бұл енді болашақтың сұрағы. Әкесі ол сотқа бере ме, бермей ме, белгісіз, бірақ беруге құқылы әкесі. Берсе оны мөлшерін сот шешеді, қанша төлеу керек. Естідіңіз ғой, Айжан ханым? Иә, иә, естідім. Егер әкеңіз сотқа шағымданып жатса, онда болашақта белгілі болады дейді. Әзірге ол туралы ештеңе айта алмайды бұл кісілер. Сот шешеді. Рахмет, сау болыңдар. Рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы. Бекмұрат, отбасыңызды қайтарғыңыз келмей ме? Қайта қосылып жұбайыңызбен. Ондай ұсыныстар айтылды ма сіздің тарапыңыздан? Бекмұрат, сіз бізді естіп отырсыз ба? Иә, естіп тұрмын. Иә. Ондай тараптарды мен қойып көрдім сұрақтарды. Вообще жолы жоқ, мен жақында тұрмысқа шығайын деп жүрмін. Мен просто сіздерге бағдарламаға келген себебім заңның бәрі әйел тарапында болып тұр. Енді заң жағында біздің әкелік құқықтық мүдделімізді қалай қорғасақ болады деген сауалнама бар еді сіздерде. Әкелік құқы туралы білгісі келіп отыр бұл кісі көбірек. Заң әйелдің жағында жоқ деп тұр. Жаңа әріптесім айтқандай, оны сотқа беру керек те, балалармен араласу кестесін шешімі шыққаннан кейін ол шешім бізге, яғни сот орындаушыларға түседі. Сол кезде сот орындаушылар бірге барып, бала шағасыменен кездестіртіп, уақытыменен тұрады. Егер де сол кезде әйеліңіз қарсы болса, әйеліңіздің үстінен жаңа әкімшілік жазаға тартуға болады, қылмыстық жазаға тарту. Ары қарай ол сот орындаушылардың жұмысы. Түсінікті. Шешім шыққаннан кейін әйеліңіз қарсы болса, ол жауапкершілікке тартылады. Бекмұрат, естідіңіз ғой, а? Естім, рахмет. Шағым түсірсеңіз, алиментті уақытылы төлеп отырсаңыз, сағатымен барып баланы көруге сот орындаушылардың қатысуыменен. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Қандай мәселемен? Алло? Иә. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз. Қызылорда облысы Қазалы қаласынан Айтеке би кентінен звондап тұр едім. Сіздерге жағдайларыңыз жақсы ма?
А біздің жағдайымыз ба? Жақсы. Иә, сіздерге қояр сұрағым, қазіргі күйеуім бұрынғы бірінші әйелінен екі бала бар. Сол екі бала сот бойынша бізде қалдырылған. Біреуі 9 оқиды, біреуі 8 оқиды. Соған тыныштық бермейді. Сосын алимент жағын төлемейді. Иә. Әйел өзі жеке кәсіпкер. Аха. Яғни балалары ер азаматта қалды, иә? Әкесінде. Иә, әйел тастап кеткен, жеңіл жүріске салынып кеткен. Мхм. Бірақ тыныштық бермейді дейсіз, иә? Тыныштық бермейді. Иә, жақында екінші рет күйеуге шыққан. Не себепті? Не дейді сонда ол? Өзі барып мазалайды, екінші күйеуі бар, бірақ біздің арамызға от салады, звондап тұрады, үндемей, күйеуімізді мазақтайды, сосын балдарға барып қорқытып кетеді, мектепке барып, сосын мұғалімдерге жамандап кетеді, ортаға от салады. Соған біз шешім таба алмай жатырық, біраз жерге арыздандық, Қызылорда облысы бойынша, тұратын жеріміз бойынша, ауданымыз бойынша арыздандық, бірақ ешқандай шешімін таппай жатырмыз. Не алимент төлемейді, не өзі тыныш жүрмейді. Заң жоқ бізде, вообще қарамайды ешкім. Ажырасқаныңызға қанша уақыт болды? Үлкені қыз бала 15 жаста, соның өзі ұялады, көшеде тыныш жүргізбейді оны. Ажырасқаны қанша болды енді? 2015 жылы ажырасқан. Балалардың өзі не дейді? Анасымен араласып тұрсыз келе ме? Көрмейміз дейді, кездеспейміз дейді. Балалардың өзі қашады, иә? Не, араланады, ұялады, көргісі келмейді. Түсінікті. Жақсы. Лаура ханым, енді алимент төлемейді деген бойынша айтайын. Ол егер де сот шешімі болса, ол сот орындаушыларға түседі. Заңнамада біраз шаралар қарастырылған. Ол мүлкіне, жаңағы жалақысына дейміз. Егер ондай мүмкіндік болмайатса, жұмыс істемеген жағдайдан, жаңағы айтамыз, әкімшілік неге тартамыз, қылмыстық жауапкершілікке тартамыз, ол бәрі қарастырылған, егер соттың несі болса. Сондықтан өзіңіздің сот орындаушыңызға неме әділет департаментіне барып, арызыңызды жазып, нетуге болады. Енді жаңа маза бермейді деген жағы, енді ол кішкене біздің құзыретімізде кірмейді, ол ішкі істер органдарына. Сол жаққа барып шағымданып, тиісті шаралар жаңа айтамыз, участковый дейміз, ол шағымданса. Қосып кететін жағдай, мына кісі енді үшінші тұлға ретінде сөйлеп отыр ғой. Және де ол әйелді жеңіл жүріске салынды деп айтуға ешқандай құқысы жоқ. Сот арқылы баланы қандай жағдайда әкесіне қалдырылғандығында біз бізге белгісіз. Көп еркектер алименттен төлемеу қашудың тағы бір тәсілі ретінде осындай баланы өзіне алып қалуға тырысады. Және де балаға неше түрлі психологиялық қысымдар көрсетіп, жаңағыдай өзінің анасына қарсы қоятын да жағдайлар өмірде жиі кездеседі. Өзімнің практикамда ол өте көп. Сондықтан да бұл жерде анық қанығын біліп алу керек. Енді бірақ анасы алимент төлеуге міндетті әрине балаларына. Ал енді бірақ жаңағыдай ана мен баланы бір-біріне қарсы қоюға психологиялық тұрғыдан, және олардың арасында іріткі салуға ешқандай ешкімнің құқысы жоқ. Керісінше олардың арасын жақсы болуына, анасымен сыйласуына мұғалімдер, оның заңды өкілдері, қазіргі әкесі барлығы қайта керісінше күш салу керек. Түсінікті. Ақмарал ханым, сіз негізі күйеуіңіз қыздарының өзімен бірге алып кеткісі келген жоқ па? Жоқ. Алимент төлемейтіндердің өзі әрекеті сондай дейді, айлас. Мен бе, жоқ, ондай болған жоқ. Ондай ұсыныс болған жоқ? Ондай ұсыныс болған жоқ. Біз ажырасқан кезде ол даже сотқа келген жоқ. Бізді ол келмей, сот судья өзі ажырасты. Сырттай. Сырттай ажырасты. Түсінікті. Бекмұрат мырза, естіп отырсыз ғой бізді, иә? Жұбайыңыз қазір қайда тұрып жатыр? Ата-анасымен ба? Жоқ, өзі жеке квартира шешіп тұрып жатыр деп естідім, ақыры хабарласқан кезінде. Тұрмыс құрды ма? Сол тұрмысқа шығарым, осында осында деп. Барынша ажырамаудың бүкіл әрекетін қолдандырып, бірақ өкінішке орай. Ал өзіңіз жаңа өмір бастағыңыз келіп, үйленгіңіз келмей ме? Жоқ, ол жағынан еш қарсылығым жоқ, просто бала шаған кішкене сағынып қалып не болады екесін. Бала шаған үшін сол заңды бұзбай, бала шаған көп тұрудың жағдайларын білу үшін келіп отырмыз. Иә, енді балаларыңыз да кішкентай ғой, олардың да ойын сұрайтын, иә? Сөйлемейді әлі.
Түсінікті. Енді бізде қазір байланыста тағы бір көрерменіміз Skype арқылы хабарласып отыр екен. Эльмира ханым, қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Бізге берсеңіз, режиссер, қалайсыз, көңіліңіз жақсы ма? Жақсы. Орамалыңызды тағып, әп-әдемі болып отыр екенсіз. Үйіңіздесіз ғой, Жоқ, мен обед. О, жұмыста отырсыз ба? Ал? Мен негізі құрылысшымын. Жеке қайырымдылық қорының төрайымымын, Эльмира Ешниязова, естіген шығарсыз. Эльмира ханым, қуаныштымыз. Ал сіздің біздің хабарды көріп отырсаңыз, алимент туралы тақырыпты қозғап отырмыз ғой енді. Бұл жағдай сізге таныс қой негізі? Әрине таныс. Күлдіңіз ғой. 1997 жылы екі қызыммен күйеуінен ажырасып кеттім да, енді ол кісі арақ ішетін, қол көтеретін, ақша таппайтын, оның үстіне еще қыздармен қыдырып кететін. Сөйтіп бір күнде ажырасып кеттім да, 97 жылдан бері. 22 жыл өтіпті ғой одан бері, 22 жыл өтті. 22 жылда мен өзімнің екі қызымды Астанаға келіп, құрылысқа жұмысқа тұрып, екі-екі жоғары білімді мамандар қылып, оқытып шығардым. Қазіргі таңда екі қызымда күйеуге тиді, екі қызымнан екі немерем бар. Әже болып отырсы. Әже болып отырсы. Әжемін. Тамаша. Енді 22 жыл бойы сонда алимент алған жоқсыз ба? Бір қызым Астанада тұрады, бір қызым Алматыда тұрады. Ешқандай алимент алған жоқпын. Мынау алимент төлемейді, күнімді қалай көрем деп жатырған әйелдерге осы жерде өз ойын айта кетейін деген. Қыздар алимент төлемесе қойсын. Біз сияқты, мен сияқты білекті түріп, қылмысқа, жұмысқа шығындар, егер жұмыс таба алмай жатырмыз десеңдер, істі жығасалшы. Есікті жауып қойыңыз, ар жақтағы күн кедерік келтіріп тұр. Өйткені қазақта бір мақал бар, еркекке сенгенше екі босағаңа сен деген. Еркекке сеніп, жаңағы ол алимент төлемеді деп, қазір қайыр сұрайтындарда көбейіп кеткен. Инстаграмда мен блогер болғандықтан 142 мың оқырманым бар ма, соның бір 40 мыңы күніне бір 100 адам хат жазатын шығар. Эльмира апай, күйеуім тастап кетті, алимент төлемейді, күнімді көрмей отырмын, халықтан ақша жинап, кредитімді төлеп беріңізші, не болмаса, квартирам ақша төлеп беріңізші деп шығады. Сіз сондай кезде қандай ақыл айтасыз? Ау, айналайын қыздар, жұмыс істеңдер, жұмыс, еңбек бәрін жеңбек дейді. Екі қолға бір күрек табылады дейсіз ғой. Жұмыс істесеңдер, ешкімге күндеріңді салмай, күндеріңді көріп кетуге болады. Живой пример міне мен тұрмын. Қыздарыңыз әкесімен араласып тұра ма? Жоқ, ешқандай да араласқан жоқ. Өйткені ол кісі екінші әйел алды, екінші әйелі бұл туып берді, содан кейін ол бізден общым хабарсыз кетті. Соң 97 жылы соңғы рет көрдім болды. Түсінікті. Енді Эльмира ханым, сіз 22 жыл бұрын ол кісімен ажырасқан кезде қыздарыңыз тым кішкентай еді ғой. Әкесін сұраған шығар. Ол кезде не деп айтатын едіңіз қыздарға? Әкесі туралы сұрағанда. Әкесі туралы сұрамайтын бір қызығы, мына Гүлфәруз деген кіші қызым бар, актриса. Сол қызым бір күні, ол кезде мен базарда істейтінмін, нан сататынмын. Сонда қызым альбомымыз бар еді ол советский. Сол альбомның бетінің ішіндегі суреттерден әкесінің көздерінің бәрін қара-қарандашпен сызып-сызып тастаған ғой. Не себепті? Сіз жамандайтын ба едіңіз әкесін? Қыздарға? Мен түсіндім, ол Гүлфәруз, сен неге мынандай қылып істедің деп мен сұрадым ғой. Ол бізді тастап кетті, ол енді маған папа емес деп сөйтіп айтты. Енді ол қызым қазір 27-те өзі мама болып отыр ғой. Енді қазір әкелерін іздей ме, немесе әкесі қыздарын іздей ме, тойларына келді ме? Жоқ, тойларына шақырдым.
тойларына келген жоқ. Ол кезде как раз WhatsApp-тар шықты ғой, сол WhatsApp-тардан жібердім. Міне, қызым үйленейін деп, тұрмысқа шығайын деп жатыр, тойға кел деп. Сол кезде жоқ, бара алмаймын деді. Мен сосын ақша сұрадым. Сосын мен дұрыс қой енді ақша жеткізе алмай отырғаннан кейін қызды күйеуге шығару деген ол өте түсінікті. Түсінікті. Енді сіз 22 жыл бұрын ондай алимент деген көп айтыла бермеген шығар. Бірақ дей тұрғанмен арыз өтініш берген боларсыз, иә? Сол кезде бердім. Сол кезде, иә. Алимент төлеген жоқ, төлей алмаймын, менде ақша жоқ деді. Жұмыс істеп жатырмын. Одан кейін қайда шағымдандыңыз? Сенсіз ақ күнімді көремін дедім де, мен барлық жылы жоқ тұрсам. Сонымен тоқтаттыңыз, иә? Барлық шаруаны. Құдайға шүкір, жалғыз өзіме осы екі қызымды асырап, жеткізіп, екі высшее образованиядан оқытып, күйеулеріне беріп, дүнияларын беріп, осы тұрғанда Эльмира хан. Әлемдегі ең бақытты анамын, ең бақытты әжемін. Рахмет. Бақытыңыз еселене берсін, Эльмира ханым. Алла разы болсын бізге уақыт бөліп, осылай ақыл кеңесіңізбен бөліскеніңізге. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңыз болса, қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? О, азаматтың даусын естідік қой. Сәлеметсіз бе? Мен Семей қаласынан хабарласып отыр едім. Менің ұлым ажырасқан. Ұлым ажырасқан болатын. Бір жарым жылдан асып кетті. Алдында ол алиментін бәрін төлеп отырған. Сон баланыдан мен өзі немерені бізде көрмегелі бір жарым жылдан жуық нетті. Ана жастардың арасына келінің шешесі арасына түскен болатын. Енді январдан кейін мен ұлым әскери шартта жұмыста болды да, одан шығып кетті де, кейіннен гражданский жұмыста істеп жүр. Иә. Сон енді алиментті былай төлейік десек, анадардың данныйларын да білмейміз, олар квартирадан квартираға көшіп жүр, баланы да көре алмаймыз. Рахмет, түсінікті. Түсінікті. Енді жауабын біз тыңдай алмаймыз, себебі бізде уақыт деп жатыр. Иә, біз қазір эфир барысында бұл әңгіменің барлығы айтылды. Қайталап көрсеңіз болады бізді YouTube арнасынан. Құрметті көрермен, бүгін ұтымды сұрақ қойған біздің көрерменімізді айтуға уақыт келді. Айжан ханым Нұрсұлтан қаласынан хабарласқан, сұрағыңыз ұнапты. Біздің редакторларға хабарласыңыз студиямызға, сый сияпатыңызды алып кетесіз. Құрметті көрермен, ата-анасының барында жетім қалған балалардың көбейіп бара жатқаны өкінішті. Ал өмірін өзгерткісі келгендер, таңдауын өзгерткісі келгендер, екі ортадағы бүлдіршіндердің ақысын жемесе екен дейміз. Ертең де дәл осы уақытта ұлттық арна эфиріне қайта кездесеміз. Ниет бізден, амал сізден болсын.